Бет келін. Армысыз босағасы бекем, үргесі түзу қазақ елі. Түркістан телеарнасында тікелей эфирде керемет келін ұлттық жобасы. Келін ұрпақтың тәрбиешісі, біздің жоба әрбір қазақ қыз кеншектеріне. Әр шаңыраққа үлгі болатын жоба деп айтсам, қателеспеймін. Ендіше керемет келіндер мен ынтымағы жарасқан отбасыларды біздің арнадан көре аласыздар. Жыл бойына көрерменнің алдында қазақтың салт-дәстүрі мен отбасы құндылықтарын дәріптейтін бірегей жобаға қатысқан келіндер шетелге саяхат ұтып алады. Бас демеушілер отбасы тур туристік компаниясы мен Нұрзере Тревел туристік агенттігі. Керемет келін. Әр дүйсенбі тікелей эфирде керемет келіндер Түркістан телеарнасында. Қазақ айтады, келіннің тәрбиешісі ене. Я, көпке өнеге болған енелер мен ең керемет келіндерді біздің жобадан ғана көре аласыздар. Ендеше бұл айда, яғни қыркүйек айының үздік келіндерін анықтаудамыз. Өткен аптада сынға түскен келіндерімізге бір апта бойы дауыс беріп, үздікті анықтап берген көрермендерімізге алғысымызды білдіреміз. Ендеше нәтижесін жариялайтын сәтте келіпті. Назар салсақ. Өткен аптада біздің екі келініміз сынға түскен болатын, бақсынаған болатын, яғни арнайы өздерінің даусын жинады. Студиямызда әжелеріміз оң бағасын берді. Студиямызда екі келінімізде жоғары бағаға ие болды. Ал енді біздің екі келініміз Гүлнар Халық қызы, және де екінші келініміз Айерім Бейсенбаева. Гүлнар, студиямызда 45 асыққа е болды, ал Айерім келініміз 43 асыққа е болған еді. Ал енді халықтың дауыс беруіне орай, халықтың ыстық ықыласына бөліне отырып, Гүлнар Халық қызы 6800 қаралыменен, яғни 6800 дауысқа е болып отыр. Ал Айерім Бейсенбаева 6300 дауысқа е болды. Ендеше біздің көрермендеріміздің өзі анықтап бергендей, бізде екінші кезеңге, яғни айлық қорытындыға Гүлнар Халық қызы жоғары дауыспенен тағы да өтіп отыр. Ендеше Гүлнар Халық қызын құттықтаймыз. Бұйырса, осы жобада, яғни айдың соңында айлық қорытындыда біздің студиямызға тағы да келетін боласыз, және де біздің келіндерімізге арнайы орындарымызды, сый-сияпаттарымызды ұсынатын боламыз. Ал Айгерім келінге де үлкен алғысымызды білдіреміз. Екі келініміз де осал емес, керемет келін деген атқа әбден лайықты. Нағыз өнерлі шебер келіндеріміз біздің қашанда көпке үлгі өнегесін көрсетуден аянбайды деп сенеміз. Ендеше бақшабама бапшабама дейді бағы жанған Гүлнар Халық қызын бұйырса келесі аптада айлық қорытындыда тағы да көретін боламыз. Ендеше біздің бас демеушілеріміз отбасы тур туристік компаниясы және Нұрзере Тревел туристік агенттігі. Бізбен бірге болыңыздар. Керемет келін. Дубайға сай керемет келіндердің қайсына бұйырады? Ұлттық жобаның қатысушылары әр кезеңде марапаттарға және сый-сияпаттарға ие болып, алыс жақын шетелдерді аралауға мүмкіндік алады. Отбасы тур туристік компаниясының атынан Ташкент қаласына саяхат ұсынғым келіп тұр. Ал жоба жеңімпазы жыл соңында жұбайымен бірге Дубайға саяхаттайды. Дубайға жолдамасын сыйлаймыз, құтты болсын. Бас демеушілер отбасы тур туристік компаниясы мен Нұрзере Тревел туристік агенттігі. Ұлттық дәстүрімізді дәріптей отырып, керемет келін атаныңыз. Керемет келін. Тікелей эфирде керемет келін ұлттық жобасы. Біздің келіндеріміз бүгінде дайын отыр, яғни жобаға сонау шырайлы Шымқаламыздан келген екі келініміз арнайы келіп отыр. Ендеше қымбатты көрермен, бізде алда 2 сағат тікелей эфир. Екі келінімізді қолдаңыздар, жақсы пікірлеріңізді жолдаңыздар. Яғни мен атап өткім келіп тұр, бүгін бізде ерекше өнерлі келіндеріміз арнайы келіп отыр. Шымкенттік келін Қарлығаш Оразбек. Қарлығаш, қош келіпсіз. Көрерменге өзіңіздің сәлеміңізді жолдасаңыз болады. Көп жасаңыз. Ал екінші нөмірлі келініміз Аружан Әскербек. Шырайлы Шымқаламыздан келіп отыр екі келінімізде. Көп жасаңыз. Бақытты болыңыз. Ал олай болса, біздің сайыстың кезеңдерін тағы да
айтып тоқтал өткен жөн болар. Яғни сайыз әдеттегі 5 кезеңнен тұрады. Яғни біздің келіндеріміз алдыңғы бірінші кезеңде өздерін кеңірек таныстыратын болады. Тегін, білу, тектілік. Екінші кезең өнерлінің өрсіген. Яғни келіндеріміз өз өнерлерін еркін тақырыпта ортаға салатын болады. Үшінші кезең – дәстүрім, діңгегім. Яғни қазақтың ұлттық салт дәстүрін дәл осы студияда келіндеріміз насихаттайды. Сыр сандық төртінші кезең бұл сұрақ-жауап сайысы. Бесінші кезең дәм-думан сайысы. Келіндеріміз ұлттық тағамдарымызды тағы да дәріптейтін болады. Ал ендеше біздің келіндерімізге сарапшылық жасайтын біздің студиямызда қонақтарымыз бар. Яғни бүгінгі сарапшыларымыз ортамызда Райхан Полатова, Сайауран ауданының әжелер алқасының төрайымы. Райхан апамызға хош келіпсіз дейміз. Қазақтың ұлттық өнерін, ұлттық құндылықтарын, халық әндерін жалпы насихаттап жүрген әжелеріміздің бірегейі деп мен атап өткім келіп отыр. Бүгінгі жобаға да біздің келіндерімізге айтарыңыз мол деп білеміз. Тағы да хош келіпсіз, Райхан апа. Сонымен қатар біздің ортамызда бүгін ақ мақта қыз жасауы орталығының негізін қалаушы Салтанат Маратқызы келіп отыр. Салтанат ханым, хош келіпсіз. Қолөнер шеберлері және де дәл осы ақ мақта қыз жасауы орталығының қызметкері Гүлшаш Мамайқызы келіп отыр. Бүгін студиямызға хош келіпсіздер. Дәл қазір біздің студиямызға көрік беріп, бір ерекше сән беріп тұрған, мынау әдемі қыз жасауына арналған қазақтың құрақ көрпешелерін көріп тұрған боларсыздар. Мінекей осы дүниелердің барлығы да бүгінгі біздің сарапшылар, қолөнер шеберлері, яғни ақ мақта қыз жасау орталығының арнайы жасалған туындысы Салтанат Маратқызы, Гүлшаш Мамайқызы, сіздерге алғысымызды білдіреміз. Ендеше біздің бүгінгі жобаға арнайы өздерінің сессия апатымен де келіп отыр екен біздің қонақтарымыз. Әрине, оның барлығын біз бағдарламаның соңында өздеріңізге айтып өтетін боламыз. Ал олай болса, бүгінгі жобаны бастасақ, біз келіндерімізбен алғашқы кезеңде жақын танысып алсақ деп едім. Алғашқы кезең – тегін, білу, тектілік. Қазақ айтады, келіні жақсының керегесі алтын дейді. Мінеке, қазақтың әрбір шаңырағын ұйытып отырған, берекелі шаңыраққа ұйытқы болып отырған біздің қазақтың келіндерін қашанда мақтанышпен айтқымыз келеді. Ендеше шырайлы Шымкент қаласынан келіп отырған өнерлі келіндеріміздің бірі, бірінші нөмірде бізде бүгін Қарлығаш Оразбек. Қарлығаш келініміз, хош келіпсіз, Қарлығаш. Ендеше өздеріңізбен қазір жақын танысып алсақ деп отырмын. Тобыңызбен таныстырып өтсеңіз, өзіңізбен таныстырып өтсеңіз. Микрофонды сіздің қасыңызда қолдаушыларға беріп қойсаңыз болады. Хош келдік, сәлем бердім тағы да. Шақыртуларыңызға рахмет. Қатысып отырғаныма өте қуаныштымын. Менімен бірге қатысып жатқан жас келіндерге сәттілік тілеймін әрине. Оразбек Қарлығаш, Ордабас ауданы Темірлан елді мекенінің тумасымын. Алты перзенттің тұңғышымын. Атанамның сенері болған, тіреуі болған, әрдайым үміт артып өсірген Аллаға шүкір сүйікті перзенттерінің бірі болып, мектепте үздік оқыдым, озат оқушы болдым, белсенді болдым, Аллаға шүкір ұстаздарымның сүйіктісі бола білдім. Қазақ тілі әдебиеті пәнінің сол жылдарда 9-шы сыныпқа дейін Ордабас ауданының филология чемпионы болдым десем де болады. Бірақ тілмен қатар, тіл маманы болуымен қатар спорт сүйер болдым дағыны. Спортты таңдап, мен арман қуып Алматы қаласына кетіп қалдым. Алматыда бірақ денсаулығым кінәрат болды дағыны. Менде травма алып, мен өнерді де емес, дәл сол сәтте спортты да емес, мен банк ісі мамандығын ата-анамның қалауымен алған болатынмын. Жаңа мектепте оқып жүрген кезінде мәдени іс-шаралар жүргізушісі болып, ән айтып, барлығына белсенді қатысып, тіпті журналист боламын деп әзірленіп жүрген жерімнен солай салам өзгеріп, банк ісі мамандығын алып оқуды бітіре сала мен тұрмысқа шықтым. Әрине, сөз салып, келіндік өмір басталды. Демек, ақ босаға аттап, үлкен әулетке, шанышқыла әулетіне түбірі Сарағаш ауданы келесі абайдан, бірақ Шымкент қаласында орналасқан. Ата-енем сондай көреген, сондай текті жерге келін болып түстім. 8-ші келіні болдым. Ерке, ештеңені білмейтін, тек қана оқуға құмар, кәдімгі нағыз ештеңе білмейтін бала келін болдым десем де болады. Енемнің көрегендігі осылай әдемі кимешегін киіп алып, барлық білгенін үйретіп, еркелігімді кешіріп, мен
дүниеге енемнің қалау, ана Алланың қалауымен, енемнің қолдауымен жас кезде дүниеге баланы алып келе бер, Алла берсе деп, 8 баланы дүниеге алып келіптім. Келін қызметімді атқарып, сүйікті жар болып, 19 жасымда. 19 жасымда. Жақсы, олай болса, дәл осы тұста біз кезекті арнай дайындалған бейне материалға берейік. Яғни, сіз туралы толығырақ ақпаратты қазір бейне материалдан тамашалайық. Одан соң, өзіңізден тағы да толығырақ сұрай береміз. Ендеше экранға назар аударайық. Мен Оразбек Қарлығаш, Тұрған қызы Шапрашының, қызы Шанышқалының келіні, Шымкент шоу театрының актрисасымын. Көп балалы бақытты ана, асыл жар, аяулы келімін. Ордабасы ауданы Темірлан елді мекенінде үлкен әулеттің, 6 перзенттің тұңғыш перзенті болып дүниеге келдім. Мектепте озат, үздік оқушы болып, мектепішілік мәдени іс-шаралар жүргізушісі белсенді оқушылардың бірі болдым. Спорт пен мәдениетті қатар алып жүріп, спортта кандидат мастер спорта атанып, бірақ банк ісі мамандығын бітірдім. Оқымды бітіре салып, үлкен әулеттің 8-ші келіні болып, босаға аттап, үлгілі дана келін болу міндетімді мүлтіксіз атқаруға кірісіп кеттім. Ата-енемнің батасын алып, Алланың берген 8 перзентін дүниеге келдім. Сынақ келіп, 4 ұлым шетінеді. Қалғаны Аллаға шүкір аман болсын, 2 ұл, 2 қызымыз көз қуаныштарымыз болып өсіп келеді. Келіндік қызметім, аналық міндетім, сүйікті жар миссиямды орындап жүрсемде, музыкалық білімді жоғары оқу орында тамамдап, өнерімді қолға алып, авторлық әнімді шығардым. Шымкент шоу театрына актриса болып қабылданып, қазағымның тойларында асабалық қызметімді белсене атқарып жүрмін. Текті елдің аузы дуалы, мәртебесі биік, абыройлы қарияларының батасын алып жүрген бақытты өнерпаздардың бірімін. Отбасы міндетімен өнерді қатар алып, тепе-теңдікте алып жүру әрине оңай емес. Бірақ сүйікті ісіңмен айналыссаң, отбасын қолдау білдіріп тұрса, барлығына да жетуге болады екен. Қазағымның әрбір аруы ақ келін атанып, аяулы жар, асыл ана болсын деген ұранмен керемет келін жобасына бағымды сынауға келіп қалдым. Әрине, сәттілік тілеймін баршаларыңызға, Алла абырой берсін, қазағымның келіндері, қазағымның аналары баршасы да бақытты болсын деген тілек білдірдім. Керемет, 8 перзентті өмірге әкеліп, қазіргі уақытта Шымкент шоу театрында сахнада жүрсіз, иә? Оған енді отбасының қолдауы үлкен болып тұр ғой. Иә, әрине, ол бастысы отбасының қолдауымен, әуелі Алланың қалауымен, екінші отбасымның әулетінің қолдауымен. Келін болып түсе салып, мен енемде өнерге жақын, тілмаш болған, тойбасшы болған, жүрген жерінде өзі ұстаз болған, 40 жыл ағартушы болып. Мендегі бойымдағы өнерді байқап, маған қолдау білдірді. Әрдайым жанымды алып жүреді. Қай тойда болса да менің келінім ән салсын. Менің келінім жаңа қара қазанның басында жүре бермей, шақырыңдар шайын тасып болса ән айтсын деп, солай маған үнемі қолдауын білдіріп жүрді. Бірақ 8 перзенттің 4-еуі, 4 ұлым шетінеп, менде қазір Алланың берген 2 ұл, 2 қызым бар. Шүкір Аллаға, 4-еуі де оқушы, озат оқушылар. Қайнатам 93 жаста, енем 83 жасында дүниеден озды, батасын беріп, қолдау білдіріп, қайнатам өзі менің өнерге қадам басуыма қолдау білдірді. Өз батасын беріп, жұбайымнан рұқсат алып, әулет болып, мені өнерге әніңді айт, авторлық әндеріңді шығар, сахна, сенің орның сахна. Отбасында шаңырақтың ішінде де өз міндетің жақсы орындап жатырсың деп, мінеке әнімді шығардым, кинопроекттерде, киноларға кішігірім рольдерде жүрмін, Алла қаласа деп. Және театрда кастингтен өтіп, Шымкент шоу театрының екінші қарлығашы болып, кішкентай каталогы болып қабылданып, қазір Қазақстанның түкпір-түкпірін, бас, шығыс, оңтүстік, солтүстік аймақтарының барлығында гастрольдік сапармен барлығына үлгеріп тырысып жүрмін. Бәрекелді. Мінекен нағыз біздің керемет келіндер біздің бүгін тағы да студиямызда. Ендеше халықтың алдында отбасыңыздың еркесі болып, я халықтың да еркесі болып, үнемі осы өнеріңіз өрге жүзіп, бүгінгі жобада да бағыңыз жана берсін деп тілеймін. Я асабалық өнеріңіз де бар екен. Былайша айтқанда біздің келіндер бес аспап қой, жан жақты барлығына үлгеріп жатады. Соның бір дәлелі болып тұрсыз. Енді сахнада үлкен әртістермен бірге қазіргі таңда түрлі қойылымдарды сомдап жүрсіз, әрі ән айтасыз, иә? Дұрыс қой. Сізге жаныңызға қандай рөлдер жақын?
Маған көбінесе айтады, бұл қыз сахнада ойнап тұрған жоқ қой дегенді бірінші естіген кезде Алдар Аспандағы Тука дейміз, бізді Нұржан Төлендиев ағамыздың, енді өзіміздің ұжымдастардан естіген ол бөлек, әрине, кейде жақсы жағын айтады, кейде түзейді ғой, ол кісілер бар ақылдарын айтып, жақсы болып, мықты актриса болуымы, әбден қалыптасуыма үлестерін тигізіп жатыр, әрине, рахмет. Біздің Шымкент шоу театрының директоры Берік Тұрсынбек ағамыз бастаған барлық ұжым. Ал екінші менің естіген жаңағы сын деп қабылдадым ғой, мына актриса дейді Сарағашта қойылымда театрда ойнап жатқан жоқ қой дегенде жалт қарап, бұл өмір сүріп жатыр дегенде естіп, сонда бір қуандым, рас айтасыз ба деп жанына барып, мен әзілдемеймін дейді ғой. Рөлді сіңіріп, сол рөлді өмір сүріп, сол жерде қойып беру дейді. Маған қалай бармын, осы нәзіктік, биязылық, бір аңқаулық, сол секілді бір еркелік, сол рөлдер қалай бар, табиғатыма сай келеді екен. Әзірше мені бір ұрысқақ, бір стерва дейміз ғой, сондай рөлге дайындап жатыр, ол да қолынан келеді деп. Қайсы сай келеді, қайсын ұсынады, соны алып шығуға тырысамыз әрине. Бәрекелді. Өнеріңіз өрге жүзе берсін. Тәрбиелеп отырған ұл қыздарыңыз да өзіңізде өнерлі болсын. Қазақ халқының даңқын арттыра берсін деп тілек артқым келеді. Ал кезекті шағын жарнамаға береміз. Жарнамадан соң біз сіздермен тікелей эфирде қайта жүздесеміз. Экраннан алыстамаңыздар. Керемет келін. Келей эфирде керемет келін ұлттық жобасы хабарымыз арғарай жалғастырамыз. Қазір ғана біз қарлығаш келінмен жақын танысып алдық. Ал енді қарлығашты қолдап келіп отырған жандармен де жақын танысып алсақ. Қарлығаш сізді бүгін кімдер қолдап келіп отыр? Мен жанында отырған жан құрбым Альбина, көпбалалы ана. Өзі өнерлі, бес аспап, ән де айтады, өзінің ұстаздық қызметі де бар, және қолынан келген тағы бизнесі де бар. Бәрекелді. Өте пысық бес аспап. Өзіңізден естейікші, өзіңіз кішкене таныстырып өтсеңіз, және де қарлығашты құрбыңызды қолдап келіңіз ғой, микрофонды ала қойыңыз. Мен есімім Альбина, бес балалы баланың анасымын. Қарлығаш досымды бүгін қолдап келіп жатырмыз. Қарлығашқа сәттілік тілеймін, ит жеңіс тілеймін. Арғы қатысушыларға сәттілік тілеймін сіздерге. Рахмет, аха. Және туған бауырым, әзімнен ерген сіңілім Гүлмира. Өзің таныстыра ғой. Гүлмира, қош келіпсіз. Және Раяна ханшайым. Мен туған бауыры болам. Енді бауыр деген не бауыр етің ғой? Не аған кезде қобалжып бізде артынан қуып кеп қалдық. Не дейм, өнерің өрге жүзе берсін. Тек қана сәттілік тілеймін. Жеңіс тілеймін. Және Раяна ханшайымды Ақбеске саламыз деп арнайы алып келдік Шымкент қаласына. Сіздерге де мол табыстар. Рахмет. Кішкентай ғана ханшайымымыз киелі Түркістанның төрінде, киелі арнада бүгін бесікке салу рәсімін жасайтын боламыз ғой, иә? Бәрекелді. Көп рахмет. Ал олай болса, біздің екінші нөмірлі келінімізге кезекті береміз. Біздің ортамызда Аружан Әскербек. Аружан, қош келіпсіз. Қош көрдік. Құрметті көрермендер, құрметті қатысушылар, барлықтарыңызға иіліп сәлем бердім. Бақытты болыңыз. Есімім Әскербек Аружан. Ұлы жүз Сергелі руының, Қара Батыр руынан шыққан. Ұлы жүз Сергелі Батыр Жайдақ әулетіне келін болам. Толығырақ ақпаратты арнайы видеороликтен тамашаласаңыздар болады. Бәрекелді. Ендеше экранға баршамыз назар аударайық. Бартаңызға сәлем, қыздар, сіздермен бірге. Әскербек Аружан санат қызы. Жасым 23-те, екі баланың анасым, аяулы жар, ата-енемнің сүйікті келіні боламын. Өзімнің хоббиім туралы айта кетсем, жас келіндерге, жас кәсіпкерлерге бизнес бағытында бағыт-бағдар беру, мастер-класстар, бизнес-сабақтар өткізу менің хоббиім болып табылады. Бұдан бөлек шет ел аралағанды өте қатты жақсы көремін. Төрт тілде еркін сөйлей аламын. Қазіргі таңда екі бизнестің негізін қалаушымын. Бірінші, балалар киімі Manhattan Kids, үш жылдық оборотымыз 100 миллион. Осы балалар киімін таңдаған себебіміз қазіргі таңда ең актуалды бизнестердің бір түрі болып тұр. Екінші кәсібім Ару Collection дизайнерлік сән үй, ұлттық нақыштағы киімдерді заманауи етіп жеткізу мақсатында қалыптасқан бренд. Ару брендіне биыл 5 жыл толып отыр. Керемет келін жобасына шақыртып алғаныма қуаныштымын. Барша келіндерге сәттілік. Бәрекелді, керемет. Жан жақты бес аспап келіндеріміз бүгін сынға түсейін деп тұр екен. Біздің сарапшыларымызға да оңай болмайтын сияқты байқаймын. Қазақтың ұлттық өнерін, ұлттық киімдерін насихаттап жүр екенсіз, дизайнерлік киімдерді. Заманауи үлгіде қазақ ұлттық киімін жастарға, жас келіндерге,
насихаттап жатырмыз. Қазіргі таңда Ару брендіне 5 жыл толып отыр. Соған орай жаңа образдарымды, жаңа коллекцияларымды ұсыну ретінде құрбыларымды шақырдым. Көріп тұрғандарыңызды. Бұл бізде құрбыларымыз әпкедей, сіңілідей болып кеткенбіз. Қазіргі таңда Ару брендінің қалыптасуына негізін салуға көмектесіп жатқан құрбыларым болып табылады. Бәрекелді. Сөзге дейін берсек. Аха, керемет, иә. Сәлематсыздар ма? Мен Аружанның жан құрбысы боламын. Дос деген әрқашанда қасынан табылатын жанның бірі ғой. Сол үшін мен бүгін Аруымды қолдауға келдім. Бәрекелді. Қандай тамаша. Сәттілік тілеймін барлықтарыңызға. Сәлеметсіздер ме? Мен Арудың сіңлісі болып кеттім, құрбысымын. Еще қайын сіңлісі болып келемін. Сәттілік тілеймін, жеңіс тілеймін. Сол. Бәрекелді. Мен де Арудың жақын құрбысымын. Аруға тек өнер жолында сәттілік тілеймін. Және де барша қатысушылар, сіздерге де сәттілік. Алла қаласа, жеңісті болуын да тілеймін. Бәрекелді, керемет. Яғни біздің қыздарымыздың үстінде сіздің дизайнерлік киімдеріңіз ғой, байқауымша. Тамаша. Мінекей нағыз қазақтың ұлттық өнерін дамытушылардың бірі деп бір ерекше бағалай өткім келіп тұр. Жұмысыңыз, ісіңіз алға баса берсін. Үйдің нешінші келінісіз? Ата-енемен бірге тұрасыз ба? Мен қара шаңырақтағы үлкен келін болып табыламын. Өзім келінім бар. Жасы үлкен болғанмен келінім. Бір-бірімізге сыйлап, сіз деп сөйлейміз, құрметтейміз бір-бірімізді. Ата-енемнің сүйікті, ақылдық келінімін деп өзімді айта аламын. Қазіргі таңда батасын алып, жұбайымның батасын, барша көрермендердің батасын алып келген жайым бар. Керемет. Олай болса сәттілік тілейміз. Иә, халықтың да лайым батасын алып жүре беріңіз демекпіз, иә. Ендеше біз келесі кезеңдерде сіздер туралы тағы да толығырақ ақпараттар біле береміз деген ойдамыз. Ал қазірге сіздерге тағы да қош келдіңіздер дейміз. Сәттілік серік болсын. Ең бастысы мінекей қазақтың келіндері қандай дегенде біз керемет келіндерімізді ұялмай көрсете аламыз. Өйткені ұлттық өнерге қашанда үлес қосып, әр қайсы бір-бір кәсіптің иесі атанып үлгерген екен. Ендеше біз келесі кезеңге өтпес бұрын сарапшыларымызға сөз тізгінін ұсынсақ деп отырмын. Сәлеміне қарап адамын тан дейді ғой қазақта. Келіндеріміздің сәлемін қалай қабыл алдыңыздар, Райхан апа? Керемет келін бағдарламасына қош келдіңдер. Алтын асықтай келіндеріміз. Мынау өте керемет сайыс болайын деп тұр. Назгүл айтқандай. Мына келіндерім. Мына келіндерім керемет, өнерлі, өте бір білімді, ақылды, инабатты. Ата енесі бар келіндер өте керемет келіндер екен. Мен ата енесі бар келінді өзім жақсы көрем. Өзім де ата екі ененің қолында тәрбиеленіп, қара шаңырақта, үлкен шаңырақта өскен. Мен де осындай әже болдым енді. Енді сендерге бар тілерім болашақта осы игерген мамандықтарыңды, игерген өнерлеріңді, мынау алтын қолдарыңды, істеріңді алға басуын тілеймін. Әр қашанда жүздерің жарқын болсын. Осындай Қазақстанымыздың осындай керемет келіндер көп болсын. Және де осы телевидениеге осындай керемет келінді ұйымдастырып атқан Назгүл қызымызға көп-көп рахметімді айтамын. Осы ұжымға тілерім табысты, осындай керемет келіннің сайысы көп бола берсін, жүлделі бола беріңдер. Сәттілік тілеймін сендерге. Рахмет. Рахмет, Райхан апа. Сіздің бұл тілегіңізді ақ бата деп қабылдаймыз. Рахмет. Аха, Гүлшаш ханым. Екі келініміз де өте әдемі, тәрбиелі, сөз саптаулары да өте керемет. Өздерінің тұр әлпеттеріне киімдерді өте жарасымды келіп тұр. Бүгінгі сайысқа өте жақсы дайындалғандары көріп тұр. Енді алдағы сайыстарда басқа баға береріміз. Қазіргі бағада екеуі бірдей теңгелі жатыр деп айтсам, қателеспеймін. Керемет келін жобасына барлықтарыңызда қош келдіңіздер.
екі келінте әлі бөліп даралап айту мүмкін емес. Барлығы өздерінің аттарына заттары сай болып, биязы ата-ененің ақылын, батасын алып, өзін өнерлерін көрсетіп, біздің артымыздан қуып келеатқан жандардың, нәзік жандардың бірі екен. Енді қарайық, бағалайық, құдай қаласа. Бәрекелді. Ендеше мен тағы да сіздерге түсіндіріп өтейін, біз келіндерімізді қалай бағалаймыз. Яғни бізде қазір мында асықтарымыз бар, асықтар арқылы бағалаймыз. Жоғарғы баға 3 асық, орта ұпай 2 асық, төмен ұпай 1 асық. Дәл осылай асықтармен бағалаймыз. Яғни біз екі келінімізге де бірдей жоғары баға бердіңіздер, мен байқауымша, яғни екі келінімізге де 3 асықтан беріп қояйық. Мұнда мінекей біздің қазақтың бірнеше түрлі асықтары бар, түрлі түстерге боялған асықтарымыз да бар. Екі келінімізге осылай мен асықтарымызды қойып, бағалап қойын, ары қарай біздің асықтарымызды қойып, санын жобаның соңында анықтап шығаратын боламыз. Ал олай болса, біз енді келесі кезеңге өтсек, қазақ өнерлінің өрісі кеңдейді. Қашанда ұлттық өнерімен, қол өнерімен дараланып тұрған келіндеріміз өте көп. Біздің бүгінгі келіндеріміз де өнерден кендей емес екен. Ендеше баршамыз бірге куә болайық. Екінші кезең өнерлінің өрісі кең. Ендеше бірінші нөмірлі келініміз Қарлығаш келінімізден бастасақ. Қарлығаштың өнері жан жақты екенін біз білеміз. Бізде енді көрермендеріміздің тағы да естеріне сала кетейін. Бағдарламамыз тікелей эфирде жүріп жатыр. Сіздер өздеріңіздің бағаларыңызды беріп, тіпті қолдауларыңызды білдіруге әбден мүмкіндік бар. Хабарласыңыздар. Экранның төменгі тұсында біздің байланыс нөмірлеріміз көрсетіліп тұр. Біздің екі келінімізді қолдаңыздар дейміз, сымбатты көрермендер. Және де біздің жобамыз жылдың соңына дейін жалғасын табады. Бұйырса, 2 айдан кейін біз жылдық қорытындыны өткізетін боламыз. Осы уақытқа дейін ниеттеніп жобаға қатысам деп жүрген келіндер болса, 2 ай уақыт қалды. Өз мүмкіндіктеріңізді жіберіп алмаңыздар, жобаға бақ сынап көріңіздер. Ал біз кезекті Қарлығашқа береміз, ортаға шақырамын. Қарлығаштың тамаша әнін тыңдаймыз ғой, солай ғой, иә? Иә, өзімнің авторлық әнім, алғашқы әнім, алғашқы туындым, жүректі жарып шыққан. Әні мен сөзі авторы Сара Жүнісбек ханымға алғысым шексіз. Қарлығашым, қазағымның ару қыздарын ұзатуға арналған арнайы ән. Осы уақытқа дейін өз қайынсіңілдерімді ұзаттым. Енді қазақтың барша аруларын ұзатуға әзірмін. Бәрекелді. Ұшыратын, таяды сағатын, қыз
бәрекелді. Тамаша керемет ән, керемет орындау. Сіз ұзатқан қыздардың барлығында бағы жансын дейміз. Қарлығашым деп тамаша ән шырқа өттіңіз. Әрине қазақтың қарлығаш қыздарын қашанда құсқа теңеген қоя біздің қалы. Өзіңіздің есіміңізді де қарлығаш деп кім қойды екен? Мен есімімді әжем қойған екен. Мен арнайы ес біле бастаған кезде сұрағанмын. Мен есімі не үшін қарлығаш деп жаңағы үйден көрген кезде кені ада, киелі қыз, қазақта киелі қыздардың қатарында үйге ұясын салып, балаларын өрбітіп, өсіріп, ұшып кететін қарлығаш деп солай киелі қыздың есімін қойған екен. Және алғашқы әнімді де өз есіміме ұйқастырып, жүректен шыққан туынды етіп шығарған жайым бар. Бәрекелді, керемет. Шымкент шоуда, яғни қазір қос қарлығаш. Қос қарлығаш, үлкен қарлығашты каталог деп біледі ғой елдің бары, Күлпаш сериалы бойынша. Мені кішкентай қарлығаш кезде кішкентай каталог деп еркелетіп, солай қабылдап, қос қарлығаш деп. Алла қаласа, жоспарда бар, алдағы күндерде қос қарлығаш деген бір керемет туынды, керемет жоба, проекттер дайындау идеямыз бар, Құдай қаласа. Бәрекелді, барлығы да сәтімен болсын дейміз. Ең басы халықтың алдында қазақтың өнерін насихаттап, елдің еркесі болып жүре беріңіздер. Бәрекелді. Көп рахмет. Ал ендеше келесі кезекті біз Аружан келдімізге береміз. Аружан деген есімнің өзі де қандай ерекше. Жалпы біздің қазақтың қыздарын құсқа теңейміз, аруға теңейміз. Сіздің есіміңізді еркелетіп қойған болар. Менің есімімді әкем қойған болатын. Ару жан деп айтқандай, мен негізі Қытай елінде бакалавр мамандығын оқығам. Ол елде атымызды айталмағандықтан атымызды Қытай тіліне аудару керек болған. Менің қытайша атым Мей Син деп аталады. Әдемі жүрек деген мағынаны береді. Барша қытайларға, мұғалімдерімізге өте қатты ұнайтын атым. Сондықтан әдемі жүрек синонимі. Бәрекелді, қандай тамаша. Жаңа бейнероликте айтып қалдыңыз, төрт тілді меңгеремін деп. Қандай тілдер төрт тіл? Өзіміздің қазақ тіл, орыс тілі және ағылшын қытай тілі. Бакалавр мамандығын қытай және ағылшын тілінде оқығанбыз. Қазіргі таңда маған өте көмек тиіп жатыр. Шетел аралағанда ағылшын тілін көбірек пайдаланамыз. Барша келіндерге тіл білу маңызды деп ойлаймын. Шетелге шығу қазіргі таңда қалай айтсам болады. Барлығының арманы, шетел аралап, ел көру. Қай елдерде болдыңыз? Мен деген өте көп елде болғанбыз. Жұбайым екеуіміз. Дубай, Турция. Содан кейін Турцияның бірнеше қалаларын аралағанбыз. Жігітім де, күйеуім де өте жақсы көреді шетел аралағандықты. Келесі жолы осы октябрьдің 11-іне Қытай еліне бара жатырмыз. Студенттік кезді еске алып, жұбайыма көрсетіп қайтпақшымын. Алда жоспар бойынша Еуропаны аралау ойымызда бар. Бәрекелді. Саяхатшы келін деп ат қойсақ жаразады екен сізге. Бұйырса, біздің жоба арқылы да арнайы алыс жақын шетелге қыдыратын боласыздар деп ойлаймын. Бәрекелді. Ал ендеше сіздің өнеріңізге кезекті берейік. Бүгін мен өнер көрсетуге өлең айту, көркем сөз оқу қанымда бар. Бірақ өзімнің образын таныстыруға келдім. Жаңа коллекциямды ару топтамасын алып келген жайым бар. Бәрекелді. Ендеше біз аруларымызды ортаға шақырайық. Аха, өздеріңізде ортаға келіңіздер мұнда. Бұл топтаманың ерекшелігіне тоқталып өтіңіз. Жалпы өзіңіздің идеяңызбен жасалған туындылар ғой. Ортаға. Бірінші топтамамыз сырғалым қыз ұзатылатын қыздарымызға арналған ерекше нәзік образымыз. Аты нәзік деп аталады. Барша ұзатылатын қыздарымызға құлағына алтын сырға, осындай нәзік болып шығуға. Кеңінен жүріп біздің көрермендерімізге көрсетіп өтейік. Ерекше киім үлгісін. Біздің брендтің ерекшелігі бір ғана өлшемде емес, бірнеше өлшемге кете береді. Білесіздер, қыз баласы толысады, азады деген сияқты. Осыған мән бердім. Келесі образымыз ұзатылайын деп жатқан жас қыздардың артына жүгіне қосқанға керемет образ. Жақынырақ қарасаңыздар, көйлектің матасында киіз үй, ұлттық ауылдың суреті бар, батырдың суреті бар. Таза қазақша бренд қалыптастырдық. Өте жеңіл италиялық шифон матадан жасалған
өкінішке орай матаны біз Стамбул қаласынан тапсырыс беріп, арнай тапсырыспен алдырамыз. Келесі образымыз абысын келіндерге бірдей қылып осындай ерекше образдар тіктіруге. Кәжекейімен бірге көйлегін үйлестіріп, оған сәкестендіріп, орамалын, тастарын көмкеріп тігілген. Бұл бізде толық топтама, жаңа соңғы 2024 жылғы соңғы топтамамыз. Ендеше біздің аруларымыз барлығыңыз бірге экранға көрініп, бір айналы өтсеңіздер, дегелені көрсетіп өтсеңіздер. Сіздің үстіңіздегі де ерекше образ, е? Келді. Қандай керемет, мінеке біздің қазақтың ұлттық киімін қазіргі заман талабына сай етіп, әдемі бағытта, әдемі өрнекте көрсетіп шеберлік танытқан Аружан келінімізге әрине алғысымызды білдіреміз. Жаңа айтып қалдыңыз, арнайы тігілетін маталарды біз алыс шетелдерден алдырып жатырмыз. Турциядан арнайы тапсырыспен алдырдық деп қалдыңыз. Е? Сонда бізде ерекше осындай сіздердің ойларыңыздағыдай маталарды табу қиын болып тұр ғой. Солай ма? Әзірше Қазақстанда өндіретін маталарды әлі танысқан жоқпын. Шетел аралағанда бір жағынан қыдырып, бір жағынан жұмыс барысымен барып, арнайы тапсырыспен жасатамыз. Бәрекелді. Алда әлі жоспарлар өте көп шығар. Өте көп, әрине. Әсіресе біздің қыз-келіншектеріміз қандай киім үлгілеріне көбірақ тапсырыс жасайды? Қандай киімдер ұнайды қазіргі таңда біздің сәнқой келіндерімізге? Қазіргі таңда трендте болып жатқан абысын образдары бірдей болып, бір әулет болып, бірдей образдар тіктіреді. Мен көріп тұрғаныңыз ару қызымыздағы образ, осындай образдардың түр-түрлісін бірдей қылып тіктіреді. Арнайы орамалымен. Орамалымен үйлестіріп тіктіреді. Аруларымызға шекелікпен осылай үйлестіріп, түрлі түсте жасай береміз. Моншақтармен әсемдеп. Біздің брендтің ерекшелігі осындай абысындар келіп, өздерінің қалауындай эскиз берсе, біз солай тігіп бере аламыз. Қалауындағы образды шығаруға көмектесеміз. Бәрекелді. Енді білемін, бір адамның қолынан шықпайды, үлгеру қиын. Сізде жұмысшылар да бар шығар, арнайы шәкірттеріңіз бар шығар үйретіп жатқан. Қазіргі таңда 20 қызды жұмыспен қамтамасыз етіп отырмыз. Зейнеткер кісілер бар, көп балалы мамашалар бар, аналар, иә. Жас қыздарымыз бар, барлығын жұмыспен қамтамасыз етіп отырмыз. Әзірге 20 қызды жұмыспен қамтып отырмыз. Бәрекелді, керемет, оның өзі үлкен жетістік. 5 жылдың ішінде осындай үлкен ауқымды жұмыстар атқарып жатыр екенсіздер. Бұйырса, кәсібіңіз үлкейе берсін, кеңейе берсін. Аружан брендін алдағы уақытта шетелдерден де көре берейік. Бәрекелді, рахмет. Мінеке, біз келіндеріміздің өнеріне куә болдық. Екі келініміздің де өз өнерлері өте ерекше. Ұлттық бағытта, ұлттық нақшта көңіліміз толып тұр. Ал біздің сарапшыларымыздың көңілі толды мекен, білейікші. Райхан апамыздан сұрайық. Өнерлі келіндерім, не деген керемет ән шырғап, құлақтан кіріп бойдалар, әсем әнмен тәтті күй деп, бойымызды тербеп, өзімде кезінде талай қызды ұзатқам, сол қыздарымның көз алдыма елестеп, балалы болдым, мені өсіп өніп атырмын, апа, деп айтқан сөздерін естігенде, өзім бір, сондай бір басқа аша бір сезімде болатымын. Өсіп өніп атқанына қуанатымын. Қазағымызда Мұхаммед пайғамбар айтқан ғой, қызды ұзату парыз деп. Сол айтқандай, біздің қыздарымыз бақытты да, баянды, балалы шағалы болып өсіп өне берсін. Мен өте тебіреніп әніңді тыңдадым. Рахмет саған. Қарлығаш десе, қарлығаш. Қарлығаш қанатты
қысым бар дегендей, біздің Қазақстанымыздың керемет қарлығаш қысындай боп, астақтай берсін көнерің. Ал мына ару қызымыз, ару келініміз қандай қолыңнан өнер тамыптыр екен. Рахмет саған, өнерлің өрге басай берсін. Біздің осындай абысындарды, осындай бірдей ғып, киіндіріп, сахнаға шығарып, нау, не деген керемет ой өрнектер қазағымыздың. Әр бір өрнегінде, әр бір сыр жатыр, әр бір білгенге көз үйреніп, тіккен адам өнердің бәрін өрнекпенен білдіріп атыр. Қазағымыздың осындай өнерлі келіндері көбейе берсін, өнерің өрге баса берсін. Мен екеуіңді де бірдей керемет келін бағасын беремін. Рахмет екеуіңе де. Яғни екі келінімізге үш деген пайдан жоғары пайдан бересіз ғой, иә? Рахмет. Ал біздің Гүлшаш ханымның ойы. Өнер сайысы өте қызықты, тартымды өтіп жатыр. Екі өнерлі келіндерімізге де рахмет, өз өнерлерін көрсетіп паш етіп жатыр. Бұл жерде біреу өзінің жаңа туындысын, жүректен шыққан туындысын шығарып жатса, біреусі жүректен шыққан қол өнерін шығарып жатыр. Екеуі де өте жоғары бағаланады. Әрине, бұл жерде бірақ сайыстың аты сайыс, сондықтан да өзіңе жақынырақ болған, өзіңе жақсы деп сайыс ретінде саналған адамға жаңағыдай несін береді, балын береді, асқын береді дегендей. Сондықтан да жаңадан өзінің жаңа жүрегінен шыққан туынды болғандықтан ән сайысына өзімнің жаңа үш асығымды беремін да, ару келінімізге екі асығымды беремін. Қазір көрсетіліп жатқан өнерлердің бәрі тамаша. Қарлығаш келінімізде, ару келінімізде, әрбір айтқан өлеңінде де өзімді қосылып, жартылай сөзім білсем де, білмесем де қосылып айттым, өте керемет. Тем более жаңа өзінің жаңа туындысы екен. Қолдаймын. Біз енді өзімнің асығымды ару келінге берер едім. Себебі мен саламада жақын екен, барлығы қол өнермен. Өзі ақмақта қыз жасауында да бізде қаншама көрпе төсек тігілет. Ол да өзінің қол өнерін, қаншама өзінің еңбектерімен неше түрлі бағытта көйлектерді шығарып жатыр екен. Ару келінге үш асық, қарлығашқа екі асық та мерем. Қол өнерді ерекше бағалаймын дейсіз ғой. Иә, мінекей екі асық, үш асық. Сонымен екі келініміз теңдей түсіп тұр әлі де. Тең болып тұр. Ал біз кезекті тағы да жарнамаға береміз. Одан соң біз үшінші кезең, дәстүрім, діңгегім кезеңіне өтетін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Керемет келін. Тікелей эфирде Керемет келін ұлттық жобасы. Біз үшінші кезеңге келіп жеттік. Яғни қазақтың салт дәстүрін насихаттайтын кезең, дәстүрім, діңгегім деп аталады. Біздің келіндеріміз қазір арнайы салт-дәстүр көрсетуге дайын. Ал бізге хабарласқан кезекті көрерменімізге мен кезекті бергім келіп тұр. Өйткені телефон тұтқасында күтіп тұрған көрерменіміз бар екен. Қайырлы күн, саламатсыз ба, қымбатты көрермен? Сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Мал, мен келін шайды көріп отырдым сіздердің арналарыңыздан. Өте керемет болып жатыр екен. Мына келіндер сайысы. На даусымды Аружан мен Қарлығаш өте жақсы болады. Негізі өнер жағынан мен Аружанға берсем ба деген даусымды. Есіміңіз кім болады? Қайдан хабарласып тұрсыз? Шымкент қаласынан болады. Жақсы. Ұлттық, яғни қол өнері ұнады ғой сізге, иә, келініміздің? Иә, иә. Сәттілік тілейсіз ғой келіндерімізге. Иә, сәттілік тілеймін. Жалпы қазақтың келіндері қандай болу керек сіздің ойыңызша? Қазақтың келіндері инабатты, сыпайлы және де ең жақсы келін болу керек. Сіз біздігі үзілмеу керек. Үлкен адамды көргенде сәлем салу керек. Енесін құрметтейтін жақсы келін болу.
Бәрекелді. Көп рахмет. Бірнеше түйінді ой айтып өттіңіз. Лайым осындай керемет келін дейтін атқа әрбір қазақ келіні лайықты болсын дейміз. Хабарласқаныңызға көп рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Рахмет. Неке қазақтың келіндері сәлем салып тұру керек дейді. Сәлем саласыздар ма үйде? Күнделікті енемізге сәлем саламыз, батасын аламыз. Бәрекелді лайым, ақпата алып жүре беріңіздер. Енеше дәстүрім діңгегім кезеңі бойынша біз кезекті қарлығаш келінінің тобына береміз. Қазақтың салт дәстүрінің бірін насихаттайтын болады. Сөз түзгіні өздеріңізде. Қазақ өзі ерекше салт дәстүрмен әдеп ғұрыппен ерекшеленеді ғой. Ата-бабамыздан келе жатқан және салт дәстүрді дәріптеп жалғастырып, атадан балаға мұра болып келе жатыр. Қазақ сонысымен қазақ. Дін менен діл деп жатады ғой. Діл дегеніміз сол салт-дәстүрді әрдайым анадан көрген келін жасап, әрқарай өзінің ұрпағына үйретіп. Сол демекші, біз арнайы Шымқаладан киелі бесігімізді алдырдық, шақалағымызды өзіміз сіңіліммен бірге. Мінекей тікелей эфирде Түркістан, киелі Түркістан қаласында, Түркістан арнасында бесік салу рәсімін өткізейік деп. Мінекей арнайы алып келген жайымыз бар. Бәрекелді. Бізде әділ қазылар алқасынан әжемізді, Райхан әжемізді және тағы бір ханымды. Салтанат ханымды. Салтанат ханымды. Расты бойынша келетін. Салтанат ханымның қолынан шыққан дүниелер, мінекей мына көрпешелер. Қазір енді өздеріңіз осы көрпешеге отырып, кішкентай бесікке қызымызды салатын боласыздар. Апамыздың өзі бас болып, ақ батасын беріп. Бесіктің оң жағына біздің апамызды отырғызайық. Бесікке оң жағынан салады ғой біздің қазақ. Бесікті арнайы эфирге деп тазалап, ұстап, біз адыраспандап, үйде адыраспандап алдық, тікелей эфир болғандықтан бұл жерде түтіндетіп, өрт қауіпсіздігін сақтайық деген ниетпен адыраспанымызды үйде түтетіп, бесікті бір аластап алдық. Әрдайым бесікке баланы бөлер алдым. Бұрыннан келе жатыр ғой, енді ол ешқандай құтқа табыну деп ойламаймын. Бір ішінде жыбырлаған құрт құмырсқа болса шығып кетсін деп, отпен аластап жатады, адыраспанмен бір-бір аластап тазартып алып жатады. Адыраспанмен жаңағы инфекцияларды тазарту үшін бір аластап алғанның артық жоқ дейміз ғой. Қазіргі тілмен дезинфекция деп те қарасақ болады ғой, дұрыс. Адыраспандаған жақсы. Бесіктің жаңағы тартпасы, бауы, тоқталып бір-бір түсіндіріп өтсеңіздер болады. Жабуы, бұның барлығында арнайы матадан тігеді. Әрине, бесік өзі қазақта киелі. Дүниеге перзент келе салып, тіпті анасының бойына біткеннен бастап, қыздың төркін жағы, яғни болашақ дүниеге келер перзенттің нағашылар жағы ақ отау бесігін алғашқы тұңғыш балаға әзірлейтін болады. Дәл осылай. Бесікті жеңіл, сондай бір құрт жемейтін жақсы жаңғағы ағашынан, емен ағашынан жасайды. Және бір қолданатын кезде ыстық суменен бір шайып шілдеде тазалап алатын жайымыз бар. Мынау жабуы, ішіндегі жаялықтары барлығы ауа өткізетін, сондай балаға ешқандай аллергия бермейтін сондай материалдан болады. Мінекей бесігімізді оңғаратып қояйық. Түбегіне қарамаған екеміз. Жастығында құш жастықтан жұмсақ етіп, немесе кейде жастықты алып тастады баланың басының формасына қарай, кейде қатты жастықпен немесе тегіске жатқызып жатады. Баламыз жайлы жатсын, жаңағы бұлған басын деп түбек шүмегі, жаңа бөпеміздің нағашылары алып келгенде, түбек пен шүмекті қос шүмек қоп алып келеді. Мінекей осы жерде ұлдың және қыздың етіп. Ал дәстүр бойынша бесік саларда бұрындары әжелеріміз осылай ортаға алып, 5-6 әже болып шай ішіп өткізсе, қазір үлкен тойға айналған, әрине үлкен дүбірлі той, тіпті ер азаматтарымыз бірге қатысып жатады. Жеңгелер жағы мінеке түбек пен шүмекті сатады. Сізге берейік, қалай бар солай көрсетеміз, қазір біз сатып алатын боламыз. Әуелі бесігімізді әзірлеп алайық. Бесікте бала қымталып жылы жатады, ешқандай терлеу болмайды. Ұйқысы тыныш болады. Ұйқысы қалың болсын, тыныш болсын деп солай айтып жатады. Бесік адыраспандалған, таза. Енді бесікті мен айна тарағы арнайы алып келдік. Бір оңдап теңдеп алатын жайымыз бар. Оң ба, оң деп, мінекей ала қойыңыз, қаға қойыңыз. Оң ба, Райхан әже, бетіне қоямыз. Оң ба, оң мына бесігіміз. Оң, тағы бір үш рет теңдейік. Оң ба, оң. Мінекей Райхан ханшайымның бесігі оң екен, тек тегіс екен. Астына қоя салайық жастықты. Енді
өзіміз әжелерімізден көріп келе жатқан бойынша бір тішті момент тіштіріп алайық. Қыз болса артынан ол ерсін деп, ұл болса арқасынан моншақты қыздар ерсін деген ниетпен әжелеріміз осылай кезекпенен тішті ма деп тіштіріп, мінекей тәтті кәмпиттерді үлестірген, иә, балаларымызға. Қанеке, тішті ма деп екі қолдап, иә, ұстап. Ал, тішті ма, тішті ма? Тышты, тышты, мына Раянамыз молынан берекелі етіп тышты. Ұл балаға береміз, иә. Бере ғой. Иә, қыздың артынан қорған болар, ат байлар ерсін, шабан доз ерсін деген. Тышты, тышты, мінекей. Раяна ханшайым тағы да молынан берекелі етіп тышты. Тағы да бір үшінші рет тыштырып алайық. Тышты ма, тышты ма? Тышты, тышты, мол етіп, берекелі етіп, несібелі етіп тышты, мінекей Раянамыз. Иә, мінекей тыштыманы үлестіріп берейік, осы тойға келген кішкентай балаларымыз бар, ұл қыздар бар, соларды барлығына үлестіріп береді. Енді шашу деп қабылдайық. Шашу келе жатыр. Міне түбек пен шүмекті салайық, өйткені баламыз бүлдіреді ғой. Мінекей, Альбина жеңгесі, сіз қазір жеңгенің рөліндесіз, келіңіз. Біз сізге түбек пен шүмектің ақшасын беріп сатып алатынымыз бар ғой. Қанекей, жеңгеге, мінекей, құдалар жақтан келген құдағи жеңге, түбекке беріңіз мынаны, мінекей, түбекке. Міне арнайы осылай сатып береміз. Ал түбек пен шүмекті сатып алдық. Иә, қыз баламыздың мінекей шүмегі. Ал бесігіміздің иесі Раяна ханшайымды келе ғой, Раяна. Келі бесігіне, ақ отауына, бісмілә деп әжелері. Апасының жолын берсін, апасының жасын берсін. Мінекей, Аллай қаласа, мінекей, Райхан апасы бесікке салып жатқан. Сауран ауданының әжелер алқасын төр айымы дәл осындай халыққа қызмет ететін ана болсын, дара қыз болсын. Әумин, әумин. Тыныш болсын, жаным. Ал бесікке салып жатқан кезде бесік жырын ыңылдап айтып тұрамыз. Әлде, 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 ау, әлде, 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 ау, әлде, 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 ау, әлде, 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 ау, әлде, әлде, балам ай, әлде, дейді анаң ай, бесігіңе жата ғой, тәтті ұйқыға бата ғой. Әлде, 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 ау, әлде, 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 ау, әлде, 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 ау, әлде, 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 ау. Мінекей беске беріп болған соң, әжелерімізден көрген қазағым бесікке жабу жапқан ғой, мінекей, иманды ибалы салих ұрпақтардан болсын деп, мінекей, арнайы жайнамаз берекелі мол ақ дастархан, ақ адал ас болсын деп, мінекей, қазағымның ақ дастарханын, мінекей, жеті түрлі жабудың, мінекей, ағаларының атасының жолын берсін, білімді болсын, ел билесін, тайқаласа елге еңбегі сінсін деп, мінекей, ағаларының сырт киімі, әжесінің ғасыр жасаған киелі мекен қажылыққа барып келген әжесінің сырт киімі. Мінекей, одан кейінгі екінші әжесінің сырт киімі. Жақында ғана омра қажылығына барып келген Сәрсенкүл әжесінің, мінекей, сырт киімі. Және де бесеу болды, мінекей, анасының көйлегі деп, мінекей, бір жаулық. Осымен жеті өзінің жабуымен тоғыз жабу болды. Әл, бәрекелді, мінекей. Және әжелер бесікке салып болған соң, еркелікке бастап, бесікті мініп алып, бұрындары деген кәдімгі үстіне шығып алып, Самарқанға кеттік, Бұхараға кеттік деп айтқан екен, қазір сатамыз деп, қазір Астанаға алып қашамыз деп жатады, ұлдың бесігін алып қашпайды деп, қыздың бесігін әжелері алып қашпасын деп, Альбина екі әжесіне, алдын ала, Альбина, мінекей, сіздерге алып қашпасын деп, арнайы осылай жаулықтан сыйымызды алып келдік. Ал енді, бесігіне ие болсын, әумин. Еліміздің бір керемет ханшайымы бол, өсіп өніп, білімді бол, ақылды бол, ата-анаңның көз қуанышы бол. Әумин, айтқан қыргасын, Райхан, анамыздың жолын берсін, жасын берсін, абыройын берсін. Тамаша, мінекей кішкентай қызымыз бесігіне жатып, өте өзіне де ұнаған болу керек. Енді бесікте ұйықтаймыз ғой. Бәрекелді. Тамаша. Ал біз кезекті шағын жарнамаға береміз. Одан соң сіздермен тікелей эфирде керемет келін жобасында қайта жүздесеміз. Бізбен бірге болыңыздар.
Керемет келін. Қазағымыздың салт-дәстүрін үйлестіріп жатқан керемет келін сайысында на керемет келіндерге алғысым шексіз. Қазағымыздың ежелден келатқан бесікке салу, қыз ұзату, сырға салу, дәстүрлерін жаңартып атқан осы келіндерімізге мың алғыс. Және де мен ескі көз әнін осыдан замандас құрдас болған, сырлас болған бұрынғы ата әжелерімізге арнаймын. Рахмет, апа. Көп рахмет. Қандай тамаша ән, қандай тамаша орындау, қандай тамаша әже деп қойыншы, я? Көп рахмет, апа. Мінеке ескінің көзін көрген деген сөздер осыдан шықса керек. Я, ескінің өзі біздің қазақтың тектілігін байқатпайды ма? Ал олай болса, біз енді келесі кезекті Аружан келінің тобына береміз. Қазақтың салт-дәстүрінің бірін қазір бізге көрсетіп өтетін болады. Келе қойыңыздар. Бүгінгі жобаға қазақтың ұлттық салт-дәстүрі сырға салу. Қызымызға сырға саламыз ғой, иә? Бәрекелді. Келе қойыңыз. Арнайы көрпешесін алып келді қызға арналған. Осында ортаға түсейік.
жас қасындағы жеңгелеріне сіздердің құрақтарыңыз қолданса. Аха, осы жерге төсейін ба? Иә, екі жеңгесіне. Алтыннан сырға тағылар, жүзіңге шаттық болсын деп. Ақ тілекті арнайын басыңа бақыт қонсын деп. Қол ұстасып қайынымен жолдарың ашық болсын деп. Рұқсат етсеңіздер, келінге сырғасын тағайын. Жеңгесіне арналған сыйымыз бар. Орамал тон болмайды, жол болады. Екі жеңгесіне арнайы соңғы үлгідегі орамалымызды, қол жұмысымен жасалған орамалымызды сый сияпат етінде ала келген жайымыз бар. Сыйапатым бар. Сіздердің жолдарыңызды берсін, сіздердің ақ баталарыңызды алу мақсатында кішкене кәде сыйымыз бар. Сізге батаңызды бере қойсаңыз. Рахмет. На. Біріншіден тілегім жастар бақытты болсын. Ана Мұхаммед пайғамбарымыз айтқан екен, қызды ұзату парыз деп. Мынау қызым барған жерінде тастай батып судай сіңсін. Бағы ашылсын. Өссін, өнсін. Биыл ұзатылған қыз болса, ендігі жылы ана болсын. Бақытты ана болсын. Бала шағасы көп боп, өсіп, өніп барған жерін силап, ата анасын құрметтеп, бақытты баянды, екі жас бақытты өмір сүрсін. Дені сау болсын, аспандары ашық болсын, өсіп, өніп, ірге тасы, босағасы берік болсын. Терезесі тең болсын, керегесі кең болсын. Аумин. Бәрекелді. Неке апамыздың ақ батасын алып, қызымыз өзінің теңін тауып жатыр, бәрекелді. Аха, тамаша. Мінекі қазақтың дәстүріне сай екі жеңгесі қызымыздың сырғасын салдырып, қазақтың дәстүріменен аналардың батасын алып жатыр. Бәрекелді. Сәті келгенде, мен де мынау Аружанның жасаған дүниесін көрсете кеткім келіп отыр. Мінекі арнайы осылай, Ару коллекшн дүниелерін сіздер де алып, тамсанып көріп, біздің келіндерімізді қолдаңыздар. Өйткені қазақтың ұлттық өнері қашанда биікте тұратыны сөзсіз. Ал біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Және де қазір мен келіндеріміздің бағасын сарапшыларымыздан білгім келіп тұр. Аха, ендеше, Райхан апа, өзіңіз араластыңыз осы салт дәстүрдің барысын жүргіздіңіз, бұлайша айтқан кезде қандай ой айтасыз? Қазағымыздың салт дәстүрін көріп, салт дәстүрін біліп, үйреніп, атадан енеден үлгі алып атқан мына керемет келіндерге рахмет. Осындай келіндеріміз көп болсын. Мына қазағымыздың салт дәстүрі өте керемет дамыған ғой, кең жайылған. Мынау бесік салу, бесікке салу, шілдехана бесік той, тұсаукесер сүндет той, сырға салып, қыз ұзату, үкілеп,
Әрине, осының бәрі қазақтың салт-дәстүрін біздің ұрпағымыз боп жалғастырып атқан сендерге мың алғыс. Және де мен келіндердің өнерлі, ақылды, өте бір керемет екі келінге еш қандай мен не қоя алмаймын. Рахмет екеуін. Аружан, Аружан қызым қандай керемет қыз ұзату бұл бір кісі айтқан екен қызың ата қызыңыз кетіп баратыр десе кетсе барсын тастай сынсын деген екен сол айтқандай сол аталардың батасы менен келінде қыздарымыз ұзатылып барған жерін бағын ашып барған жерінде өсіп өніп не деген керемет қазағымыздың қыздары сұлу да ару қыздары осындай керемет қыздарымыз өз сүйгендеріне жетіп бақытты да баянды ғұмыр кеше берсін. Мен осы екі келініме, алтын асықтай келіндеріме үш деген баға беремін. Яғни жоғары ұпай екі келінімізге де үш асықтан береміз. Алдына керемет келін жобасы керемет екен. Мен өзім қазір көріп таңғалып отырмын. Себебі біздің осындай салт-дәстүрімізді ұмыттырмай, әрбір келініміз әр сайыста өздерінің салт-дәстүрінің бір ұшын болса да көрсетіп, келешек ұрпақтарға үлкен тәрбие үнегі көрсетіп жатқандарыңызға керемет келін бағдарламасына сіздерге Назгүл ханым алғысымды білдірем. Мына жерде көріп отқандарыңыздай, жаңағы көріп отқанда бесікке салу да, қызға сырға салу да бұл үлкен өнеге. Қазір көп жастарға үлгі болатындай көп жастардың қолынан келе бермейтін өнегені келіндеріміз көрсетіп отыр. Келіндерімізге көптен көп рахмет. Қазір дәл қазір мен де апам құсап екі келімізге де үш асықтан бергім келіп отыр. Өте керемет өнерлері. Бәрекелді, рахмет. Салтанат ханым, сіз не айтасыз? Мен де сарапшыларға қосылам. Керемет келіндер жобасындағы екі келінімізде керемет неғылды. Өзім де біреуіне атсалыстым. Енді сөзім жоқ, бөліп жаруға болмайды. Әрқайсысы өзінің өнерін кереметтей тамашалады. Салт-дәстүрімізді дәріптеп ешқандай ұмыт қалған жерлері жоқ қой, иә? Барлығын талапқа сай рет-ретімен көрсетті, иә? Келіндеріміз. Яғни сізде жоғары ұпай үш асықтан бересіз, иә? Келіндерімізге. Яғни келіндерімізге мінекі үш асықтан ұпай сандарын тағы да қосып қойдық. Енді біздің келіндеріміз үш кезең бойынша жоғары ұпайда келе жатыр. Олай болса біз келесі төртінші кезеңге өтейік. Төртінші кезеңде біз келіндерімізге сыр сандықтан түрлі сауалдарымызды жолдайтын боламыз. Яғни біздің келіндеріміз қазақтың ұлттық салт-дәстүрлеріне бағытталған сауалдарға жауап беріп өтетін болады. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Осы ретте кезекті көрерменімізге берсек. Қайырлы күн, саламатсыз ба, қымбатты көрермен? Сіз теледидардан сәл алыстау тұрсаңыз, біздің дауысымызды телефон арқылы еститін боласыз. Саламатсыз ба, қайдан хабарласып тұрсыз, есіміңіз кім болады? Біз мұны аңыздан келінге қолдау білдіріп хабарласып жатырмыз. Сәттілік тілеймін. Өте керемет болып жатыр. Осындай нелер жалғасын таба берсін. Күшті керемет екен. Аружан алғадық байынды. Бәрекелді. Аружанды танисыз ғой, иә? Аружан жайлы бір екі ой пікіріңізді жолдасаңыз. Аружан жалпы қандай келін? Қымбатты көрермен, байланысымыз үзіліп кеткен сияқты. Енді сізге деген пікірін білгіміз келді. Дегенмен халықтың өзі мінекей алғысын білдіріп жатыр. Оның өзі біз үшін қуаныш. Ал ой болса келесі кезең сыр сандық. Ендеше мен екі келінді ортаға қасыма шақырғым келеді. Қазір бізде сыр сандықтың ішінде сауалдарымыз бар жасырылған. Және де осы сауалдарға сіздер дұрыс жауап береді деген ойдамын. Ішінде бірнеше сауал бар. Соның кез келген бір-бір сауалды қолдарыңызға алып, мүмкін болса бірден жауап беруге болады. Немесе топпен бірге ақылдасып, түйіндеп өз ойларыңызды білдіруге болады. Ал олай болса, мына сандықты ашып, ішінен бір сауалды ала қойыңыз қарлығаш. Мен алғайын.
Аха, келесі сауалда Аружан. Ала қойыңыз. Ештен етпейді. Я сауалдарыңызды бір-бір оқып өтіңіздер. Я, маған түскен сауал балдыз қалың дегеніміз. Балдыз қалың дегеніміз не? Топпен отырып ақылдасуға болады. Аха. Той малы деген қандай дәстүр? Той малы деген қандай дәстүр? Той малы дегеніміз... Сіз бірден жауап бересіз бе? Ол тұрсаң. Аха. Жақсы, жауап берсеңіз болады егер дайын болсаңыз. Бұл кісіден кейін жауап берейін. Жарайды. Ал олай болса, уақыт берейік сіздерге, ойларыңызды жинақтап, түйіндеп алыңыздар. Бізге хабарласқан тағы да көрерменіміз бар. Біз кезекті көрерменімізге береміз. Саламатсыз ба? Қайырлы күн. Сіз тікелей эфирдесіз. Біз сізді тыңдап тұрмыз. Амансыз ба, көрермен? Саламатсыз ба? Қайдан хабарласып тұрсыз? Мен оның қазақи нақшта киімдерін аламын. Мен постоянно клиентімін. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Мен Аружанды қолдап звондап тұрмын. Мен оның постоянно клиентімін. Өтеміз. Мен Шымкент облысы Чулкова ауданынан звондап тұрмын. Шымкент қаласы Түркістан облысы, Шымкент қаласы Чулкова ауданынан звондап тұрмын. Аха. Сіздің ойыңыз ағдай, киім үлгілерін тігіп береді ғой, Аружан. Солай ма? Мен бастайын оның клиентімін. Қазақи нақшта киімдерін аламын. Өте керемет, іскер, инабатты, ынталы. Қазақтың киімдері сондай болсын. Аружанға рахмет, сәттілік тілеймін. Рахмет, сәттілік тілеп. Бүгінгі жобаға қатысып отырған Аружан келінге қолдау көрсетесіз ғой, иә? Үлкен рахмет. Рахмет, хабарласып, қолдау танытқаныңыз үшін алғысымыз шексіз. Иә, бұйырса әлі тала ерекше ұлттық киімдерді Аружан сізге тігіп береді деген ойдамыз. Иә, біздің келіндеріміз қазір енді өздерінің сауалдарына ойларын жинақтап, жауап беруге дайындалып жатыр. Мен осы ретте тағы да хабарлап айта кеткім келіп отыр. Біздің жоба жыл басынан бері жалғасын тауып келеді. Жыл соңында әр айдың үздік келіндерінің басын қосып, тағы да киелі сахнада көрерменнің алдында үздіктерді анықтайтын боламыз. Біздің келіндеріміздің бас жүлде алған үздігіне отбасы туристік компаниясы және Нұрзере Тревел туристік компаниялары арнайы Дубайға шетелге жұбайымен бірге саяхат сыйлайды. Сонымен қатар үздік орын алған келіндерімізге Сарағаш шипажайына, сол сияқты алыс жақын шетелдерге түрлі шипажайларға арнайы жолдамаларымызды, сыйлықтарымызды ұсынатын боламыз. Мұнан бөлек қаншама сый-сияпаттар күтіп тұр. Ең бастысы, керемет келіндеріміз ұлттық құндылықтарымызды дәріптеп, отбасы құндылықтарын насихаттап, біздің жобаға қатысып бақ сынап көрсе болғаны, үздіктерін жыл соңында біз әрине марапаттап өтетін боламыз. Ендеше дәл қазірден бастап қатысқыңыз келсе өтініш білдірулеріңізге болады. Ал енді біздің бүгінгі жобамызда арнайы ерекше мынадай өздеріңіздің көз алдарыңызда тұрған құрақ көрпешеден мінекей жүкті көріп тұрсыздар. Студиямызға сән беріп тұрған, әр беріп тұрған біздің ортамызда Ақмамы қыз жасауы орталығының, Ақмақта қыз жасау орталығының ханымдары келіп отыр. Осы кісілердің қолынан шыққан дүниелер. Ендеше сіздерден бірер ауыз мен де сұрағым келіп тұр. Осы қыз жасау орталығының құрылғаны қанша уақыт болды? Қандай дүниелер жасап жатырсыздар? Қандай жаңалықтарыңызбен бөлісесіздер? Сөз тізгін бергім келіп тұр осы ретте. Яғни Ақмақта қыз жасау орталығы, яғни брендтің құрылғанына 10 жылдай болып қалды. 10 жылдан бері қаншама қыздарымыздың аналарының, әкелерінің, отбасыларының барлығын алғысын алып, қыздарымызды ұзатып, өзіміздің де атымыздан ақпатамызды беріп, сыйлықтарымызды беріп, осындай қазақи нақыштағы құрақ көрпеше әр түрлі 3D форматта, ши құрақ форматта түрлері өте көп, сондай форматта көрпешелерді шығарып, әрбір қазағымыздың артынан қызын жасауын қызға ұзатқалы осында көрпе төсектерді тігіп шығарып дайындап жатқан жайымыз бар. Мекен жайларыңызды айтып өтсеңіздер, бізге тапсырыс бергім келеді, сіздерден алғым келеді дейтін көрермендеріміз табылып жатса, ақпарат болсын. Біз енді атымызға зат сай Ақмақта деп аталғанмен, іші Ақмақтадан жасалған. Біздің мекен жайымыз Ақниет сауда орталығы 8920 және Алаш сауда орталығының мерімді 111 көшесіне келсеңіздер, кез келген тапсырыста да бере аласыздар, қалауларыңызша неше түрлі құрақ
нақты қазақи нақшыта өрнектерді тігіп береміз. Орталық Шымкент қаласында орналасқан. Шымкент қаласында орналасқан. Қаншама жұмыспен қамтылып жатқан жандар бар шығар, шеберлерді дайындап жатқан боларсыздар. Өйткені бұл құрақ құраудың өз үлкен өнер, қаншама еңбек, уақытты да талап етеді. Солай ғой. Өзің майын тауысып құрайды қаншама құрақшылар. Иә, оны жақсы білеміз бізде. Керемет. Иә, қазақтың ұлттық өнерін дамыта беріңіздер. Істеріңіз ілкімді болсын, бәрекелді демекпін. Көп рахмет. Ал енді біздің келіндеріміз дайын болған сияқты, иә? Сұраққа жауап беруге аха болады. Орныңызда отырып. Аха отырып жауап бере беріңіз. Иә, маған түскен сұрақ балдыз қалың деген болатын. Бізде қазақта әдеп ғұрып бойынша қолданыстан шығып қалған ескі естілер болады ғой. Сонда көп қолданылмай жүрген, көп естімеген сондай бір салттың бірі екен бұл. Бұл ұқсас келеді, салыстырмалы түрде айтатын болсам, әмеңгерлікке ұқсас келеді екен. Өйткені әмеңгерлікті біздер естіп өстік қой. Күйеуі қайтыс болған жағдайда қайнағасына әмеңгерлікпен жаңағы өз жұртына кетпесін деген солай келген келінді алып қалу, өз әулетінде алып қалу, балаларын жетімсіретпесін, өзіміздің қанымыз өз әулетімізде болсын деген секілді. Бұл екінші түрі. Яғни егер жұбайы келіншек қайтыс болған жағдайда жаңағы күйеу жігітіміз балдызына қалыңмал беріп, ұсыныс тастап, сіңілі әпкеңнің орын немесе сіңіліңнің орын жоқтатпай, бөтен емес, мүмкін әпкесінің балалары бар шығар. Сондықтан да бұл әулетке қара шаңыраққа балдызды қалыңмал беріп, алып келу деген секілді салт дәстүрдің бірі. Бұл да бір қолданыстан шығып қалып жатқан, көп ести бермейтін әдеп ғұрыптың бірі, әрине қазақта ескі замандарда қолданылған. Егер балдыз келісіп жатса, әрине, мен әпкемнің орнын жоқтатпаймын, шаңырағына ие боламын, балаларына өзім анасы боламын деп келісіп жатса, қалыңмал беріледі екен. Егер жоқ деп келіспесе, әрине, балдыз қалың берілмейді. Бәрекелді, жауап өте дұрыс, сізге рахмет. Енді біз кезекті жарнамаға бергім келіп тұр, жарнаманың сәті келді. Одан соң біз сіздермен тікелей эфирде қайта жүздесеміз және Аружанның жауабын тыңдайтын боламыз. Түркістан арнасы қосулы болсын. Керемет келін. Келе эфирде керемет келін ұлттық жобасын ары қарай жалғастырамыз. Біз төртінші кезеңге келген болатынбыз. Яғни біздің екінші келініміздің жауабын тыңдайтын сәт келген екен. Аружан, сыр сандық сұрақ жауап кезеңі бойынша сізге берілген сауал және оның жауабын сізден күтеміз. Маған тоймалы деген сұрақ келіпті. Тоймалы дегеніміз қазіргі тілде айтқанда 9 жігіттің қыз жаққа беретін мал мүлкі там. Сиыр, жылқы, немесе қой тектес, немесе андай тоғыздар апарады ғой. Тоғыздарды айтады, қазір тілде жеткізгенде тоймалы. Ол жігіттің абыройымен көтеріп көрсететін дәстүр болып табылады. Рахмет. Мінекей біздің келіндеріміздің жауаптарын алдық. Дұрыс бұрыстығын енді біздің тағы да аналарымыз анықтай жатар. Жалпы екі келінімізде сауалға былайша айтқанда дұрыс жауап беріп өтті. Иә, солай ғой. Енді біз келіндерімізге келесі сауалды да жолдай кетсек, одан соң бәрін бірге қорытындылап, өздеріңіз сарапшылық жасасаңыздар. Келесі сауалымыз біздің бейне сұрақтар, яғни біз экранға төрт түрлі суретті ұсынамыз. Сол төрт суреттен бір ой айтуы керек, яғни біздің келіндеріміздің ой ұшқырлығын байқайтын боламыз. Ал олай болса, біздің алғашқы суретіміз қарлығаш келін сізге бағытталады. Экранға қарап назар аударайық. Я келесі сұрақты берсеңіздер, бұл бізде алдында болған еді. Қазір енді, аха, я, міне, сізге арналған сауал, қарлығаш. Я, төрт суреттен бір ой айтып өтсеңіз, мәнді мағыналы болса, я, төрт суреттен бір сөйлем айтсаңыз, тіптен керемет, сіздің ой ұшқырлығыңызды байқап көрсек. Көріп тұрмыз, мінекей. Мысықты көріп тұрмыз өзінің баласымен, жаңбырдың астында жолдан өтіп бара жатыр. Ал келесі таулар, одан кейін ер кісі қолында компьютер бар, далада, аспан астында жұмыс істеп отырған болу керек. Ал тағы төртінші суретіміз, ол қол шатырдың астында қорғалып тұрған кішкентай ғана біздің гүліміз, аппақ гүліміз. Я, осындай суреттерден қандай ой түюге болады? Қандай мәнді мағыналы сөз құрап айтар едіңіз? Қарлығаш, ойлануға аз ғана уақыт берейік па? Әрине, көріп тұрғанымыздай, мына жануарлар және жер бетінің тау қыртыстары, мына жанында өзен, бұлттармен ұштасқан таулар,
шыршалары және табиғат таза ауада оқшауланған арқасында өткені теңіз немесе көл судың жағасында отырып қазіргі заманауи кәдімгі электроника дейміз ғой, ноутбукпен жұмыс істеп отырған көзілдірігі бар бір гений дейміз ғой, оқшауланып тыныштықта бір медитация жасап отырып рахаттанып жұмыс істеп отырған секілді және гүл табиғаттың ең әдемі сұлулығы гүл, қызы да гүлге теңейміз, соны бір қол шатырмен жаңбырдан сырттағы келетін барлық бір құбылыстардан зиян кестерден сақтау үшін бір қол шатырмен қоршап қойған секілді бір өте әдемі көрініс көрініп тұр. Және мынау мысық баласы мен анасы секілді ғой, баласы қорғағысы келіп тұрған секілді, немесе баласы анасы қорғағысы келіп тұр, баласы жаңбырда бір ойнағысы келіп тұрған секілді. Қарасақ қызық, мінекей суреттер осылай сөйлеп тұр маған. Аха, төртеуінен бір ой құрап айтсаңыз. Төртеуі де судың жағасында, иә, су тіршілік көзі дейміз ғой. Мінекей суды қорғау, судың қадірін білу, су тапшылығын болдырмау деген секілді, және мынау табиғаттағы өзен, көл, теңіздің жағасында, сағасында отырып жұмыс жасау, саяхаттау жайлы да бар секілді. Осы жерде тұзды көл болып жатса, тұзды теңіз болып жатса, оның да пайдасы да өте әдемі. Табиғат, су, көріп отырған дәл осылай. Тіршілік көзі су деп жаңа айтып өткенімізде, иә. Қабылдаймыз ғой, иә? Иә, осы мендегі бар көргенім осы секундта туындаған ойдың барлығы. Ал жақсы, олай болса, қарлығаштың ойын қабылдайық. Жалпы енді бір сөйлемге сыйғысаңыз тіптен керемет болар еді. Дегенмен суға, барлық жерде су бар екенін сіз аңғарып, ортақ сөзге суды алып отырсыздар, су тіршілік көзі деп. Жақсы. Олай болса енді келесі арналған фотосурет ол біздің Аружан келінге арналады. Мінеке, Аружан, сізге осындай суреттер көрініп тұр. Теңізді көріп тұрмыз. Қазақтың ұлттық ою өрнегі жаңағы таулардың баурайында біздің қасиетті домбырамыз, ал мына жақта темір тұлпар және қасқырдың суретін көріп тұрмыз. Қазақтың бір тектілігін, қазақтың бір мінезін де көрсететіндей ма? Енді ары қарай өзіңіз ойыңызды топшылай берсеңіз болады. Кішкене қысқа ғана уақыт берейік. Бір сөйлемге сыйғызсаңыз тіптен керемет. Топпен бірге ойланып, ой жинақтасаңыздар да болады. Қазақтың қайсар мінезін, тектілігін тілге тиек етсек болады екен. Енді келіндерімізге кішкене құлақ қағыс болсын деп, мен өз ойымды жеткізгім келіп тұр. Бірінші суреттен де дәл солай қазақтың жақсы бір тілекпен астасқан сөздерін де айтуымызға болады. Біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатқандықтан, алда тағы да кезеңдер бар, қымбатты көрермендер, сіздер де ой қосамын десеңіздер, ой пікірлеріңізді жолдап, біздің келіндерімізді қолдап отырыңыздар, хабарласыңыздар. Экран төменгі жағында біздің байланыс нөміріміз көрсетіліп тұр. Аружан, дайынсыз ғой? Маған енді қиын сұрақ қойылды деп ойлаймын. Бірінші суретте көріп тұрғанымыздай көкбөрі, екінші суретте теңіз, үшінші көлік и қазақтың ұлттық домбырасы. Енді мен бұл толық суретті мен өзім қазаққа теңеп тұрмын. Көкбөрідей бір-бірімізді тастамаймыз. Арманымыз, ойымыз шексіз теңіздей, тұлпар машинадай, темір тұлпардай жылдамбыз и салт дәстүрімізді алып жүрген қазақпыз. Өзіңе сен, өзіңді алып шығар, еңбегің мен ақылың екі жақтап, Абай Құнанбаевтың сөзін айтқым келіп тұр. Бұл суреттер Абайдың сөзін меңзеп тұрғандай. Солай, иә? Рахмет. Қарлығашта өзінің ұсқасын айтты, су тіршілік көзі деп.
топшылады, бір сөзден айтқанда суретті. Жақсы, олай болса, екі келініміздің де біз жауабын қабылдаймыз. Сарапшыларымыз қазір өздерің ой пікірін жеткізер. Ал қазір мен көрерменге кезекті беренші. Бізге хабарласып, телефон тұтқасында күтіп тұрған көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіздер ме? Мен керемет келінің тұрақты көрерменімін. Қуаныштымыз. Есіміңіз? Аружан келінге қолдау білдіре кетсем деп едім. Есімім Айсана болады. Аружан келін сізге несімен ұнап отыр? Несімен ерекшеленіп тұр? Аружан келін байсалдылығымен, инабаттылығымен, әдемі. Әдемі киімімен өте ерекше, қазақи нақыштағы киімдер өте әдемі екен. Қасындағы қолдау білдіріп келген көрермендері де өте әдемі. Түстері де бір-бірін үйлесіп тұр, өте байсалды қыз екен. Сәттілік тілейсіз ғой, иә? Аружан келінге мен сәттілік тілеймін, осы жаста бірінші орын алған қалаймын. Керемет келінім тұрақты көрермінімін, көптеген келіндерді көріп жатырмын, барлығы бір-бірінен өтеді. Аружан келін өте ерекше болды, сондықтан Аружан келінге мен дауыс беремін. Рахмет, хабарласқаныңызға, қолдау танытқаныңызға әрине алғысымыз шексіз. Бұйырса, бір апта бойына біз екі келінімізге көрермендеріміз дауыс бере алады. Түркістан телеарнасының YouTube желісінде біз екі келінімізді назарларыңызға ұсынатын боламыз. Ендеше алда сіздерден көп дауыс күтеміз. Рахмет, хабарласқаныңызға, сау болыңыз Айдана. Ал кезекті сарапшы апаларымызға берейін. Райхан апа, көрдіңіз бе, екі келінімізде өздерінің жауаптарын берді. Не айтар едіңіз? Екі келініме сұрақ жауаптары өте орынды. Ол да баса келіндеріміздің ақылдылығы, білімділігі, көп оқығандығы көрініп тұр. Сұрақтарына жауап бергендеріне мен ризамын. Нау, сұрақ жауаптары да жаңағы өзің айтқандай, су тіршілік көзі. Әрине, сусыз өмір болмайды. Солай айтқандай, өте орынды. Аружан қызымызда өте дұрыс жауап берді. Екеуіңе де ешқандай салыстыра алмаймын. Керемет дайындалып келгенсіңдер. Рахмет сендерге. Екі келінімізге де? Екі келінге де мен үш деген жоғары ұпай береміз, иә? Мінекі, үш асықтан екі келінімізге. Мінекі. Ал келесі біздің сарапшымыздың пікірін білейік. Сұрақ-жауап сайысы да өте тартымды. Екі келінге де жаңағы сөздерінің шеберлігі, ойларының ұшқырлығын дәлелдеулерінде осындай керемет сайыс ұйымдастырыпсыздар. Бірінші жаңағы суретте көргендеріңізде ол, су тіршілік көзі деп жатсыздар, яғни адамға да, жануарға да, өсімдікке де барлығына сусыз өмір сүре алмайды деген мағынада ғой, енді су тіршіліктің бастауы. Ол да дұрыс. Екіншісі де мынау қазақтың домбырасы. Менің ойымша қазақтың домбырасы судың да дыбысын, жаңағыдай қасқырдың да ұлуын, машинаның да гүрілін шығарып бере алатын бір ғана қазақтың домбырасы деген тақырыппен айтса да болады. Керемет суреттермен неғылып отырсыздар, мысал келтіріп отырсыздар. Бұл жерде екі келінімізде жақсы жауап беріп отыр. Бұл жерде мен қарлығаш келінімізге екі бал, кімге Аружанға үш бал қоямын. Олай болса, менде мына жақта асықтардың бірін былай қояйын. Анау қазір екі келінге де сұрақтар қойылды ғой. Бірінші жауап бергенімізде қарлығаш келінімізде, енді ол өзінің көрген несі бойынша айтты, бірақ мен бұл жерде керемет келіннің бағдарламасына сай айтар едім. Өйткені ақ жол ақ тұрды, жолы ақ болсын деп, ақ бұлттар тұрды. Мен ең бірінші көзім түскені, енді өзім ойымды айтып атқаным. Және де таудың несі де
ол да адамның мінезіне, яғни келіндердің жолы ақ болсын, пейлі кең болсын, үлкендерді сыйласын деген мағынада солай көрдім. Биік шыңдан көрінсін. Биік шыңдарға көріне берсін, өзінен кейін көрінсін. Қолшатырдың ішіндегі гүлді көрдіңіз. Қорғанда жүрсін, өзінің балаларын да, және де әрбір ісіне қадамына оңды басып, қадағылап жүрсін деген мағынада. Ал екінші, біздегі Аружан келініміздің сұрақты қиын деп айтқанымен ешбір тапжылмай, бірден ойына келгенін, ақылын, бәрін парасатын жинап, бірден жауап берді. Жауабы да өте тартымды болды. Біраз ойды да шұқырлап тастады. Сол үшін Аружан келінімізге 3 балл. Бізге хабарласқан көрермеміз бар екен, кезекті көрермемізге береміз. Қайырлы күн, саламатсыз ба, қымбатты көрермен? Сәлеметсіз бе, қайырлы күн. Иә, сізді тыңдап тұрмыз, сіз эфирдесіз. Есіміңіз кім болады, қайдан хабарласып тұрсыз? Бағдарламада Қарлығаш ханымға дауыс беріп, қолдау білдіргім келеді. Өйткені көп балалы ана бола отырып, осындай сайысқа қатысып жатқанына таң қалдым. Сонымен қатар бұл кісі Шымкент шоуының актрисасы сахнада жүргені көрініп тұр. Сонымен Қарлығаш ханымға дауыс бергім келетінін айтқым келеді. Рахмет. Есіміңіз? Ау? Есіміңіз кім болады? Айгерім. Жақсы. Рахмет, Айгерім. Хабарласып қолдау танытқаныңыз үшін алғысымыз шексіз. Сіздің міндетті түрде дауысыңыз қабылданады. Ал біз кезекті жарнамаға береміз. Содан соң біз сіздермен тікелей эфирде қайта жүздесетін боламыз. Керемет келін. Тікелей эфирде керемет келін бағдарламасы. Біз 4 кезеңді артқа тастадық. Алда соңғы кезең дәм-думан кезеңі, яғни ұлттық тағамдарымыз дәріптейтін боламыз. Дегенмен дәл қазір біз бағдарламамызды әнменен тағы бір әрлеп алсақ деп отырмыз. Ортамызда біздің қатысушымыз Шымкент шоу театрының актрисасы, әнші Қарлығаш ханымды мен арнайы ортаға шақырып отырмын. Қарлығаш Оразбектің орындауында тағы бір тамаша әнді бірге тыңдасақ деп едік. Сізге қолқа салғым келіп тұр. Әрине, елдің аузында әрдайым айтылып жүретін, әуелі Аллаға алғыс, содан кейін атанаға алғыс, елдің бәріне алғыс деген Қарағат Әбілдинаның орындауындағы алғыс әнін баршаларыңызға тарту етемін. Баршаға мың алғыс.
Бәрекелді, көп рахмет, қарлығаш, сізге де мың алғыс. Осы жобаға қатысқаныңызға мың алғыс. Ал олай болса, біз хабарымызды ары қарай жалғастырамыз. Бізде соңғы кезең, яғни қазақтың ұлттық тағамдарын дәріптейтін боламыз. Сыр сандық. Дәм-думан кезеңінде біз келіндерімізге кезекті береміз, яғни қазақтың ұлттық тағамдарының ерекшелігіне тоқталып өтетін болады. Ал біздің келіндеріміз дайындалып болғанша, бізге хабарласқан тағы бір көрерменімізді байланысқа қосақ. Саламатсыз ба, қымбатты көрермен, қайырлы күн, сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Саламатсыз ба, сіз эфирдесіз, тікелей эфирдесіз. Бәрекелді. Бәрекелді. Аружанға дауыс бересіз, Аружан келінге. Аружанға дауыс берем. Аружан келін несімен ерекшеленіп тұр, соны айтыңызшы. Әрбір келін өзіндік ерекшелігі бар. Несімен ерекшеліп па? Сұлулығымен, семьяға деген күшті несімен тәрбиесі, тәртібі өте керемет. Ата енесі сыйлай біледі. Алло. Я сізді тыңдап тұрмыз. Ата енесі сыйлай біледі. Өзіңе сіздер күшіге құрмет етеді. Алло. Аружанның туысы немесе танысысыз ғой, я? Я танцую, катюшин, аткинчик. Ага, бәрекелді. Вот это хабарластырмын. Ой, рахмет. Хабарласқаныңызға көп рахмет, Қызылордаға жалынды сәлем жолдаймыз. Я, сіздің даусыңызды қабылдаймыз. Қолдау танытқаныңыз үшін алғысымыз шексіз. Рахмет сізге. Ал, олай болса, біз кезекті дәм-думанға берейік. Қарлығаш хан, өзіңізден бастайық. Я, әрине, қазағымның дастарханы. Байғой шіркін, кені асатасы нан деп мінге әуелгі наннан бастадық. Қонақ келсе, құт келет дейді Аллаға шүкір деп құдайы. Қонақ келсе де, арнайы шақырылған қонақ келсе де, қазақ әрдайым есігін айқара ашып, мінге ағдастар ханын жайып ағадаласты ұсынып, сұлай қонаққа құрақ ұшып барын салып, ең дәмсін, ең нәрлісін ұсынған ғой. Және де ас ет асады ғой жаңағы, бес бармақ деп жатады, кейбір жерде ол дұрыс емес деп жатады, ет асу деп жатамыз ғой, ет асып қамыр салайық деген құрметті қонақ келген кезде, ал ет піскенше деп тез арада мінеке бауырсақ елеп, нан ашытып қоямыз дереу жаңағы иіс шығарайық, шелпек пісірейік, бауырсақ пісірейік деп, сол бір ашылған қамыр мына бауырсаққа біз арнайы дәл қазір ет піскенше деп біз нан бауырсақ шелпек және түшпәрі бауырсақ дейміз ғой, ішінде картопты езіп пюременен тез әзірленетін осылай наннан алып келген біз. Түймеш деп айтады екен біздің қазақта. Иә. Түймеш. Түймеш деп айтады. Иә, жаңағыдай қазіргі заманауи тілмен айтқан кезде жарене пельмени деп жатамыз ғой, біздер түшпәрі, қуырылған түшпәрі деп айтамыз түсінікті тілмен. Бірақ негізінде атауы түймеш деп айтылады. Иә. Арнайы сүтпен иленіп, тіпті дәмді болсын, жұмсақ болсын деп жаңағы дрожь дейміз ғой, ашытқыны сүтке жаңағы араластырып, өзі бүйтіп ашығанша оған құмшекер қосып тағы да бетін жауып қойсаңыз, өзіне өзі жақсылап ашып, көтеріліп, көбіктеніп тұрғанша, біз оған дейін жаңа суымызға тұзды қосып, сүтті қосып, кейбір жерде майонез қосып жатамыз, сары май жаңағы дәмі. Түрлі әдістер бар дейсіз ғой. Иә, әрине, әр аспазшы, әрбір келіннің өзінің әдісі бар. Отбасына ұнайтын, қонақтың көңілінен шығатын, аузында қалатын дәм болады. Менің бауырсақтарымды келген қонақтар, менің барлық туыстарымда, мен үйде қонақ көп күткенді өте жақсы көрем, құт келеді деп, қайнатамыз, 93-дегі қайнатамда үйренді оған, неге сендер жетім қыздың туған күн секілді шақыра бересіңдер деген секілді кейде шаршаған кездер болады. Бірақ жеңіл ғана қолдан келетін асты тез-тез пісіріп, асты төк қылмай, ысырап қылмай, үйде бар жаңағы продукты дейміз ғой, азық түліктің барлығын бір-біріне араластырып, тез ғана дастарханды жайнатып жіберуге қолымыздан келген шеберлігіміз. Енді мен бүгін керемет келін жобасына ақ дастарханға дайындап әкелгенім өз қолымызбен шыққан шелпек. Әр жұмада біз міндетті түрде 7 шелпек иіс шығарып таратамыз. Балаларымызға ұсынамыз, көрші қолаңға ұсынамыз. Біздер жер үйде тұрғандықтан Шымкент қаласының Нұртасым Мөлтек ауданында. Ол жерде көршілеріміз жақсы қабылдайды, бір-бірімізге беріп тұрамыз. Енді естіп жатамыз ғой жаңағы, биік ғимарат көп үйлер.
үйлерде, көп қабатты үйлерде тұратын көршілеріміз біз берсек түсінбей қалады деген секілді, бірақ ол бізде өте жақсы қабылданады, қабыл болсын деп, мінекей шелпегіміз, жеті шелпегімізді пісіріп келдік, және бауырсағымыз, бауырсақты кейде асығыста үшбұрыштап кесе саламыз, бірақ бүгін арнайы дөңгелек етіп, құрметті қонақтарға осылай дөңгелек формасымен пісіретініміз бар, және де жаңағы қорма, түшпара дейміз, түймеш дейміз, ішіне картопты арнайы пісіріп, оның ішіне тұзды, кейде пиязды қуырып саламыз, бұрышты қосып саламыз, оны да бауырсақтың майына тез-тез отты баяу жайғана басып, қатты қыздырмай, күйдіріп алмай, осылай пісіріп аламыз. Бұны балаларым да жақсы көреді, аузына салып қана кете беретін, кейде үлкендеу, кейде кішірек етіп пісіреміз. Және ерекшесі біздің бүгінгі астың екі астауға арнайы салып алып келді, қазақтың мінекей әдемі сәнді астауына. Біздер көбінесе оразада май сөк, және жаңағы талқанды тарыны пісіріп, джент жасап жатамыз ғой. Ал мен ерекше етіп, дәл қазір тары менен талқанна, май сөкпенен, яғни дженттен чизкейк, тары чизкейкін жасап алып келдім арнайы. Мынау жан-жағы, байқасаңыздар, қамыр емес, бұл талқан, борчиктері талқан, арнайы қамырдың орнында осылай формасын ұстап тұр, ортасы пісірілген тары. Яғни май сөк, сүтке кәдімгі бұқтырылған, дәмі сіңген, я май араластырылған, осылай торт формасында қазақтың ұлттық асы, әрі сәнді, әрі қазіргі заманауи кәдімгі трендте деп жатамыз ғой, қызығып қарайтын ерекше дизайнда, әрі пайдалы, мінекей осы дастарханды алып келдім. Керемет, қазақтың тары талқанын қазір заманға сай етіп, жаңаға барлығының көңілінен шығатын, қызығатында етіп, торт ретінде жасаған екенсіз, ішінде жаңағы тарымыз, піскен сыртында жентіміз. Қандай керемет. Сары майымыз бар, әрине, қазақтың дастарханы бай кең деп жатырмыз ғой, Аллаға шүкір. Қайсысын жасасақ екен, көп қолданылып жүргеннен жасасақ пен, ет ассақ пекен, қазы қарта жалжая келсек пекен, қара қазанды көтеріп келсек пекен деген, бесікті көтеріп келдік қой екені, сондай да ойлар болды. Енді ерекше етек, кішігірім, ерекше ешкім қайталамайтын, осылай жасайық деген менің ойым болды. Ең бастысы талқан тарыны жаңаша әдіспен ұсыныпсыз. Керемет. Бәрекелді, рахмет дастарханыңыз, лайым, дәмге толсын, берекеге толсын дейміз. Ал енді кезекті Аружан келінімізге береміз. Аружан, сіз ойыңыз жинақтай тұрсаңыз, өйткен бізге хабарласқан көрерменіміз күтіп тұр екен, өзінің қолдауын білдірмекші екен. Қайырлы күн, саламатсыз ба? Қымбатты көрермен. Амансыз ба? Сіз эфирдесіз. Айта беріңіз, тыңдап тұрмыз. Тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Аха. Мен кереметкен жобасының тұрақты көрермені боламын. Керемет жоба, өзіме тәрбиелік мәні бар, мағынасы бар, өзімізге келесі тәрбиелік жерін өзімізге алыватқан жайымыз бар. Сол үшін тұрақты көрермен болып, өзіме көреміз. Келіндерге қолдау білдіргім келіп тұр. Мен бұл жерде келіндеріміз Қарлығаш ханымды танып қалдым. Мен бұл кісіні тамада ретінде танитын едім. Біздің әулеттің тойы бұл кісісіз өтпейді. Керемет есік тойларымызды да, ұзатуымызды да, жаңағы мәміздің бәрін осы кісіге тең тапсырамыз. Қарлығаш ханым, сізге жеңіс тілеймін, бақытты болыңыз, барлық неге лайықсыз. Мына жоба керемет. Тәрбиелік мәні бар, мағынасы бар, ғұмырлы болсын деймін. Рахмет сізге де хабарласып, осылай қолдау танытқаныңыз үшін. Алғысымыз шексіз, сау болыңыз. Бәрекелді. Мінекей халықтың атынан сізге деген алғысын білдіріп жатыр, көрерменіміз. Бәрекелді. Ал олай болса, Аружан, өзіңізге кезек береміз. Бүгінгі жобаға арнайы тағамдар дайындап алып келдім. Асатасынан дейтін наннан бастайын, табанан алып келдім, және бауырсақтар, самса алып келдім, өзіміз күнделікті қолданғандықтан, және сүт өнімдерінен жасалған сүзбеден, жасалған құрт, және талқаннан жасалған құрт тәріздес домалақ етіп жасалынған, және сырдың, мен ата-енеме еркелеп, жүкті кезінде осы ірімшікке қатты жерік болдым. Ата-енеме еркелеп, атын шек-шек деп айтатын. Жеген кезде шекылдайды, соған шек-шек әкеп беріңізші деп ата-енеме еркелеп алдырып отыратын. Сондықтан өзіме өте ыстық. Сіздерге дәм ауыз тисін деп алып келген жайым бар. Келесі біздегі қазақтың ұлттық тағамдарының бірі қуырдақ. Жылқы етінен алып келіп жасадым. Білесіздер, қазақта жылқыны
біз жылқы мал мүлгін біз қадырлейміз, қастырлейміз, мінгенге көлік ретінде қолданамыз, ішкенге сусыңыз, сау мал қымыз ретінде емдік ретінде қолданамыз, жекенге ас ретінде қолданамыз. Сондықтан сіздерге ауыз тисін деп алып келген жайым бар. Төрт түліктің қадыр қасиетін ерекше білген ғой біздің қазақ халқы. Жалпы Шымкентте сізде жерде тұрасыздар, иә? Жерде тұрамыз, иә. Пақтақор деген районда тұрамыз. Арғынбекпада, иә, жақын бір-бірімізге. Жерде тұрған екен көп мүмкіндіктер бар, иә, бізде? Көп мүмкіндік бар. Ата-ененің қолында тұрғандықтан бізге қонақтар тез келеді. Өзімнің енем аспаз. Қолынан бал тамады, бүкіл тамақты енем өзі маған қадағалап көмектеседі. Ол жағынан өзім жас келін болып 19 жасында тұрмысқа шыққандықтан көп нәрсені білмей шықтым әрине. Білесіздер, Қытайда бұндай тағамдар мүлдем жоқ, даже нан жоқ. Нанның өзін сағынып, бауырсақтың өзін сағынып келіп, елге келіп жейтініміз бар. Әрекелі. Қытайда неше жыл оқып келдіңіз? Екі жыл оқын. Екі жыл оқып келдіңіз. Екі жыл енді сағынған шығарсыз, ә, біздің ұлттық тағамдарды. Әрине, сағынам, иә. Бәрекелді. Әрине, ене деген ол нағыз тәрбие мектебі ғой. Екеуіңізде ененің тәрбие мектебінен өтіп, қазіргі таңда барлығын игеріп алған бес аспап келін екенсіздер. Я, сіздер де керемет келіндер, мінекі экран арқылы қашанда көпке үлгі өнеге болып отырсыздар. Лайым халықтың алғысын ала беріңіздер, батасын ала беріңіздер деймін. Ал олай болса, біздің сарапшыларымызға сөз сүзгінін берейік. Біздің келіндеріміздің дәм дастарханына қандай ой пікірлеріңізді айтар едіңіздер? Иә. Келіндерімнің қолдарынан бал тамып, мынау қарлығаш келініміздің әрбір ішіне қалай қосылу керек, қалай пісірілу керек, бәрін айтып беріп жатыр. Керемет, жақсы. Ас атасы нан дейді ғой, мынау дастарханымыздан нан үзілмесін. Нан бар жерде ән бар дейді, мынау өте жақсы. Аружан қызымыз, келініміз, өте керемет. Өзі сонау алыста оқып, елдің нанның исін аңсап, жеріміздің аяқ басқан жерін аңсап, сонау жырақта оқып жүрген кезде аңсаған ойын айтып атыр. Елге деген сағыншын айтып атыр. Жерге деген, кіндік қаны тамған, туған жеріне деген сағынсын жырлап атыр. Барлығыңа рахмет. Осындай керемет келіндер көп болсын. Сіздерге сәттілік тілеймін. Қанша асықтан береміз, апа? Мен әрине... Ешқандай... Дастарханға баға бере алмаймыз деп жатады кейде біздің әжелеріміз. Дастархан, иә. Неге мен енді келіндеріміздің еңбегін бағалап өтсек? Еңбегін бағалап, мен келіндеріме үш деген асық бағасын беремін. Екі келінімізге де жоғары ұпай, үш асықтан береміз, иә? Иә, үш ұпайдан беремін. Гүлшаш ханым? Ас адамның арқауы демекші, керемет дайындықта келген. Қазіргі заманда бұл қалалық өмірде, біз өзіміз қалада, жаңағыдай жер үйдеміз, домда тұратын болған соң, бізге бұндайлар дайындау деген өте қиын, ұзақ жұмыс уақытысы. Мынандайды дайындап келу үшін біраз енді білмеймін, тер төгу керек. Қазіргі заманғы келіндерге бұл өте оңай тірлік емес. Бүткіл бала шағасын тастап, жұмысын тастап, мынандай тамақтардың бәрін, иә, жұмыс басты, соның бәрін жасап келген келіндерге рахмет. Сондықтан да мен бұл кісілердің екеуіне де жоғарғы бал қоямын, үш асықтан беремін екеуіне де. Рахмет. Салтанат ханым. Келіндеріміз жақсы дайындалып келген, әрқайсы өзінің пісірген өнерлерін, тағамдарын бәрін жақсылап керемет түсіндірді, айтып жатыр. Қолдарынан бал танып тұр, көрініп тұр. Сол үшін екі келімізге де үш асықтан беремін. Бәрекелді, рахмет, жоғары ұпайдан. Ендеше сіздер ойларыңызды түйіндеп, жалпы асық сандарын менен жаңағы қорытынды жасай берсеңіздер, мен екі келінді ортаға шақырғым келіп тұр. Біздің бағдарламамыз өзінің мәресіне жетті. Бұйырса, біздің екі келімізге сіздер бір апта бойы дауыс беруді ұмытпаңыздар, қымбатты көрермендер, қолдаңыздар біздің келіндерімізді. Және де келесі аптада ең көп дауыс жинаған келіндерімізді біз ақтық жартылай сайысқа тағы да жолдама беретін боламыз. Келе қойыңыздар ортамызға.
сіздерге біздің арнайы сый-сияпаттарымыз да бар, және де алғыс хаттарымыз да мен ұсынғым келіп тұр. Сіздер де келіңіздер, қымбатты сарапшылар, ойларыңызды түйіндеп, біздің келіндерімізге деген тағы да жақсы бір лебіздеріңізді жолдай отырып. Енді біздің келіндерімізге бірнеше сертификаттарымызды ұсынамыз. Дәл қазір менің қолымда авторлық Гүлдана Еркінқызының «Ғажайып таңғы ризық» деген марафонына екі келімізге сертификат ұсынғым келіп тұр. Бұл марафонда сіздер біздің керемет келіндермен бірге күнделікті таңғы ризықты қалай арттырамыз, таңғы уақытты қалай өткіземіз бірге бірлесіп осы марафонда жақсы бір пайдалы дүниелер алады деп ойлаймын. Сонымен қатар сіздерге дәл осындай сертификаттарымыздың бірі Әлия Оразғазы қызының авторлық курсына сертификат береміз. Яғни түрлі сабындар дейміз, қазір уақытында қолдан жасалатын дүниелеріміздің түрлері өте көп қой. Жаңа копилкалар дейміз, түрлі дүниелерді, сувенирлерді жасаудың арнайы техникасын ұсынып отыр, авторлық курсын тегін сіздерге ұсынып отыр. Бұны да арнайы өздеріңіз белгілі бір чатта келіндермен бірге үйреніп, осындай қосымша дүниелерді қолға алсаңыздар болады. Сонымен қатар Әлия Оразғазы қызының, Әлия Өтеш қолынан шыққан осындай керемет дүниелер сіздерге арнап жасалынған осы кішігірім сыйлықты ұсынамыз. Ішінде қазақтың асықтары бар. Үйде балаларыңызға беріп, асық ойнатуды үйретсеңіздер болады. Әр үйлеріңізде осындай берекелі-мерекелі күндеріңіз көп болсын. Біздің телеарнаның атынан сый-сияпатымыз. Сонымен қатар біздің қазір сіздерге Түркістан телеарнасының атынан арнайы алғыс хатымыз қазір шығарылып жатыр. Қолдарыңызға ұсынатын боламыз. Яғни керемет келін телевизиялық жобаға қатысып, үлгілі өнер көрсеткені үшін үлгілі келін, өнерлі келін номинациясымен Қарлығаш Оразбек сіз марапатталасыз. Қазір номинацияңызды сіздің қолыңызға ұсынатын боламыз. Өнерлі келін номинациясының иегері. Ал біздің келесі Аружан келініміз шебер келін номинациясының иегері. Ендеше сізге де арнайы сый-сияпатымызды қазір ұсынатын боламыз. Қол қойылып, мөрі басылып жатыр. Қазір қолдарыңызға арнайы ұсынатын боламыз. Ал біздің аналарымыз қанша асықтан жинап өтті? Санап үлгердіңіздер ме? Бірақ бір ғана асық ұпай айырмашылық болды, иә? Иә, бізге берілген уақыт өзінің мәресіне келіп жетті. Бір апта бойына дауыс беруді ұмытпаңыздар. Әр шаңыраққа құт береке тілейміз. Және де біздің демеушілеріміздің атынан да келіндерімізге сый-сияпатымыз бар. Ұсынып қойсаңыздар болады. Келесі жүздескенше амандықта болыңыздар. Әр шаңыраққа береке тілейміз. Сау болыңыздар. Керемет келін.